Ассалаумағалейкем, арайлы таңмен таласа оянған қымбатты көрермен. Таң сәріде Таңшолпан бірінші болып өзіңізге жол тартты, бізбен бірге болыңыз. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Бүгін 20 мамыр, күн дүйсенбі. Демалыстан кейін жұмысқа жиналып жатқан жандарға тек сәттілік тілейміз. Яқымбатты көрермен қауым, бүгін де берекелі, мерекелі күн болсын дейміз. Ал егер таңғы ұйқысын аша алмай отырған жан болса, экранға жақындаңыздар. Себебі біз сізді оятамыз. Ендеше бүгінгі бағдарламаға қысқаша тоқталайық. Бізбен бірге болыңыздар, экранға мұқият зер салыңыздар. Ал бастаймыз. Қарқаралы ұлттық паркінде 10 жыл бойы төлдемеген бизон бұзаулады. Қазір олардың саны 5-ге жеткен. Қазақтар суды ысыраптаудан алдына жан салмайды екен. Осылай жалғаса берсе, 5 жылдан кейін ауыз су тапшылығының көрсеткішінің шегіне жетеді дейді мамандар. Ауыз судың 30% дәретханада ағызылатын көрінеді. Суды үнемдеудің қарапайым жолдары туралы сәлден соң. Әлемнің 6 мемлекеті сатып алған түріктің гүл пері сериалы біздің арнада. Ендеше қымбатты телекөрермендер, бүгін 21:40-та өткізіп алмаңыз. Бірінші маусымнан бастап туристік полиция Шығыс Қазақстанда жұмысқа кіріскелі жатыр. Жаңа қызмет жайында студия қонағымен болатын сұхбаттан білесіз. Ақ киімдегі дақты тіс пастасымен кетіруге болатынын білесіз бе? Толығырақ 1 сағаттан кейін айтамыз. Бізден алыстамаңыз. Иә, қымбатты телекөрермендер, бізде айтар қызықтар өте көп. Сол үшін Таңшолпан бағдарламасы әрбір шаңырақта қосылу болсын. Біз сізге тек қана жақсылық тілейміз. Берекелі күннің бастамасы әрине Таңшолпаннан басталады. Дәл солай, жансерік. Ал біздің сүйінші жаңалығымыз бар. Қарқаралы ұлттық қорығын мекендейтін бизон төлдеді. Осылайша еліміздегі бизондар саны 5-ге жетті. Естеріңізде болса, қымбатты көрермен қауым, елдегі бұл сиыр тұқымдастар 2018 жылы да бұзаулаған болатын. Ол кезде жаңа туған төлге Барселона футбол клубының аты беріліп, ел назарын өзіне аударып еді. Иә, негізінен бұл жануар солтүстік Америкада мекендейді. Қарқаралы жері орман бизондарының жерсінуіне оң әсер етіп жатқан сынды. Ол біздің жерге таңсық жануар болғанымен, еліміздің кейбір қорықтарында тұқымын жайып алаңсыз өмір сүріп жатыр. Ары қарай сюжеттен көріңіздер. Ерекшелігі біздің табиғатымызды мүлдем мекен етпеген кезінде пайда болмаған жабайы аң болып отыр ғой. Сырттан алып келгеннен кейін осы жерге сіңіп, қазіргі таңда өсімі де өсіп жатыр. Міне осы басты ерекшелігі осында. Жануардың екі аналығы мен бір аталығы елімізге Ресейдің Пермь қаласынан 1988 жылы жеткізіліпті. Содан бері бизондар бірнеше рет бұзаулаған, алайда қодастармен бір торда жүргендіктен көбеймеген. Сондықтан оларды қорықта бөлек ұстайды. Қазір бизондар маралдармен бірге қауіпсіз ортада мекендейді. Бізден ау жыл сайын төл алу өте үлкен проблемада болған болатын. Соңғы рет биыл мысалға төл алып келсе, былтырда төл алып келді. Бірақ былтырға дейін соңғы рет төлдер 2007 жылы болған. Араға 10 жыл салып, бұл бизондар төл алып келген болатын. Бизондар әдетте 4-5 жылда бір төлдейді. Ұзындығы 2,5-3 метрге, биіктігі 2 метрге жуықтайды. Денесінің алдыңғы бөлігі толығымен түкті келеді. Салмағы 1 тонна шамасында. Шөптесін өсімдіктерді қорек қылатын олар құбылмалы ауа райына өте шыдамды. Тіпті қыста мүйізімен қар күріп шөп тауып жей алатын ерекше қасиетке ие. Жануарлар негізінен солтүстік Америкада өмір сүреді. Сондай ақ батыс Еуропада, Азияда бар. 19-шы ғасырда әлемде 30 миллионға жуық бизон болған. Қазіргі таңда олардың саны 500 мыңға дейін азайып кеткен. Иә, ал Америка Құрама Штаттарының Техас штатында Ронни және Шерон Бриджес есімді ерлі зайыптылар үйінде бизон асырайды екен. Олар алып жануар үшін үйінің ішінен арнайы бөлме дайындаған. Дикарь атты жануар олардың өміріне бірнеше рет қауіп төндірген көрінеді. Дегенмен Ронни мен Шерон үйінен алыстатпапты. Олар жануарды отбасының бір бөлшегі санайды. Қызға айтайын әріптестер, ерлі зайыптылардың 13 жыл бұрын тіпті 52 бизоны болған екен. 60 жастағы Роннидің бір көзі көрмей қалғаннан кейін барлығын сатуды ұйғарған. Енді тек кішкентай бір баласын ғана алып қалған көрінеді. Роннидің айтуынша, қымбатты телекөрермендер, дикардың жеке бөлмесі бар.
Онда ол теледидар көредіміз. Оның аты шабыс, экшн фильмдерді жақсы көреді екен. Мезондар сағатына 65 шақырымды бағындырады екен дегенмен осындай ақпарат айтқанымыз дұрыс шығар, теледидар көргеннен бұрын. Сондай олар 1.18, яғни 1.80 м дейін еркін секіре алады. Олар экожүйенің тепе-теңдігін сақтауда үлкен рөл атқарады. Табиғи шалғындарда жайылып жерді тұяғымен қызып таңайтады екен, қазып деген. Ежелгі американдық үндістер оларды қасиетті жануар деп таныған көрінеді. Бизонның денесінің алдыңғы тұсы аса қуатты, түбіті ұзын, тұяғы ашы болып келеді. Бизондар түнде ұйқыға кетеді, дегенмен де ұйқылары өте қысқа келеді екен. Сондықтан олар тәулік бойы емін-еркін жайылып жүре береді. Қыс мезгілінде тұяғы мен тұмсығы арқылы қар астындағы шөптермен қоректенеді. Жаз кезінде шаң топырақта жатуды ұнататын бизондар аунау арқылы денесіндегі паразиттерден құтылады. Иә, қымбатты телекөрермендер, міне бизондар жайында таңғы уақытта біраз ақпарат айтып тастаған сияқты. Иә, төл деген бизонды көрем деген көрермен біраз бірдеңені біліп қалдым. Мен мысалы бизондар теледидар көреді деп өмірімде көремін. Аты шабысып ол жеке кәдімгі бір отбасының мүшесі болып тұр ғой демек. Біздің үйдегі мысық теледидар көрмейді. Оның жанында бизон білмеймін енді, өте интеллидженс екен. Иә, қымбатты телекөрермендер, енді таңғы шоуды өзге де тақырыпты жалғастырайық. Оқушылар сарайында ерекше стильдегі виртуалды орталық ашылды. Ұлы дала руханияты деп аталатын бұл залда қазақ тарихының барлық кезеңдері қамтылған. Мысалы, залға кірген бойда көне Түркістан, Тараз қалаларының фотосуреттерімен бастап, Шәкәрім, Ахмет, Әлихандардың ұлағатты сөздері жазылған тақтаға көзіңіз түседі. Орталықтың ерекшелігі тарихи құжаттарды жіді көзілдірік арқылы тамашылауға мүмкіндік бар. Мысалы, бас қаланың ең ірі ғимараттарының қалай салынғанына да осы жерден куә бола аласыз. Айрықша дизайнымен, тың тақырыптарымен ерекшеленетін орталықтың әр бұрышында ел тарихынан сыр шертетін деректер бар. Атап айтсақ, мәңгілік ел, Абай әлемі, елбасы тұлғасы, рухани жаңғыру сынды тақырыптық тақталарды көріп тамашалауға келген жанның қарасы өте көп. Бұл енді біздің Астана қаласындағы оқушылар сарайының ең бір игі істерінің бірі деп айта аламын. Кітапхана бар, отыратын тарихи орындар бар, мәдени орталық бар. Әртүрлі өзінің саласында мәдениетті, әдебиетті дәріптеу мақсатында ашылып жатқан осындай үлкен бір білімге жетелейтін балаларды, әдебиетке жетелейтін осындай орталықтардың ашылып жатқанына өте қуаныштымыз. Иә, жаңа технологияны игеруге ұмтылған оқушылар үшін бұл таптырмас мүмкіндік деп білеміз. Жалпы Нұр-Сұлтан қаласының оқушылар сарайының өзі бір музей іспеттес. Оның әр бұрышында балалар өз қолдарымен жасаған туындылары тұр. Бүгінде мұнда 120 үйір жұмыс істейді. Үйірме орталыққа 10 000-нан астам астаналық оқушы барып тұрады. Олар биылғы маусымды да ойдағыдай аяқтап қорытынды концертін беріп үлгерген. Тарих, ұлттық ұстаным, тәрбиенің басты тетігі, жастарға берген білім болашаққа жасалған қадам деп білеміз. Ал қазір, қымбатты көрермен қауым, тамаша бір әнге кезек береміз. Ұйқыларыңызды ашыңыздар, бізбен бірге ояныңыздар. Бастан таймада бұзылмай елдің қайын.
Сағат 7:14 минут кетті. Дүйсенбі, біз бірінші студиядамыз. 20 мамыр, қымбатты көрермен қауым. 10 күннен соң бәріміз күткен, асыға күткен демалыс уақыты жаз мезгілі келеді. Аман есен жетуге тілектеспіз. Ал біз тікелей эфирдегі өз жұмысымызды әрі қарай жалғастырамыз. Иә, қымбатты телекөрермендер, баршаңызды қайырлы таң, бізбен бірге болыңыздар. Елордамызда жас спортшылардың қабілетін шыңдауға көптеген игі іс қолға алынып жатыр. Соның бірі оқушылар сарайында тұңғыш рет ұйымдастырылған ұлы дала ұрпақтары мұздағы шоуы. Иә, лазерлік шоу жастар жылына орай ұйымдастырылып отыр. Толығырақ тілші әңгімелейік. Нұрбибі Сабыржан қыз үшін бүгін ерекше күн, өйткені ол мәнерлеп сырғанаудан алған 5 жылдық тәжірибесін мұздағы шоуда ортаға салады. Нұрбибі және оның достары топтық синхронды мәнерлеп сырғанау бойынша өнер көрсетпек. Менің тренерімнің аты Татьяна Дмитриевна. Мен осы спортпен болашақта тренер болып бүкіліне үйреткім келеді. Және де мен бұл спортты жақсы көремін. Жас спортшының жетістіктері де жоқ емес. Ол республикалық және халықаралық жарыстарда да топ жарып жүр. Мәселен, биыл Ресейдің Омбы қаласында өткен сайыстан бірінші орынмен оралды. Нұрбибі Сабыржанқызы біздің оқушылар сарайында мәнерлеп сырғанау үйірмесіне біраздан бері қатысып, өзінің қалалық жарыстарда өзінің жеңімпаз екенін көрсетіп жүр. Қазіргі мынау біздің Елизавета Тұрсынбаеваның ізін басатын жас жеткіншектеріміз осы біздің мұз айдынымызда оқушылар сарайында дайындалуда. Мұз айдынына шығып өнер көрсету кез келген баланың қолынан келе бермесі анық. Себебі мұз үстінде құлап қалу қаупі жоғары. Сондықтан балалар осы спорт түрінде көп жарақат алады. Біздің кейіпкеріміз Нұрбибі де соңғы рет тізесін жарақаттап біраз емделді. Дегенмен спортқа деген ынтасы оны мұз айдынына қайта алып шықты. Тамаша, осы орайда мәнерлеп сырғанау спорты туралы дерек келтіре кетейік. Мұзда сырғанауды үйрететін тұңғыш оқулық 1838 жылы жарық көрген екен. Кітаптың авторы әйгілі ғалым Паули, есімді мұғалім. Иә, мәнерлеп сырғанаушы бой жеткендер жалпы қысқа белдемше киюді 19-шы ғасырда бастаған екен. Ұлыбритания ханшайымы Мэри көйлектерді жартылай қысқартып, аталмыш спортқа өзінше бір жаңа леп, жаңа сән енгізеді. Айтпақшы, түрлі түсті теледидар пайда болғанға дейін комментаторлар спортшылардың киімдерін суреттеп отырған. Мәнерлеп сырғанау жеке және жұптық болып бөлінеді. Алайда мұның көпшілігі біле бермейтін тағы бір түр бар. Онда мұзға 2 жұптан 4 адам шығып өнер көрсететін. Мұндай жарыстар әдетте Құрама Штаттар мен Канадада ғана өтіп тұрады. Мәнерлеп сырғанаудың алғашқы ережелер 1772 жылы пайда болды. Ең басында бастапқыда спорттың бұл түрімен тек ерлер айналысқан екен. Ал нәзік жандылар мәнерлеп сырғанауда тек 1901 жылдан бастап бақ сынайды. Ал біз енді тақырыпты ақырындап басқа бақытқа қарай бұрайық. Бір қызығы, Испания халқының басым көпшілігі таңғы 5-те оянады. Бұл уақытта қаладағы барлық кафелер ашық болады. Өйткені испандықтар таңертең міндетті түрде кофе ішкенді жақсы көреді. Енді таңғы 5-те тұратындардың қатарында әдетте біз өзбек халқын жақсы білеміз. Бірақ олар кофе ішу үшін емес, палау дайындау үшін және ауласын сыпыру үшін келіндер жағы, иә? Ташкентте күніне палаудың 200 түрін пісіреді екен, оны тек ер адамдар ғана әзірлейді. Оны жақсы білеміз, олар арнайы таңғы 4-5-те тұрып, ертемен жұмысқа кірісет қымбаттар пісір. Негізі, қазіргі уақытта шах палау, кейде хан палау деп те атаймыз, палаудың жаңа түрлері де шыққан. Яғни, нанның ішінде пісірілетін палау, оны көріп те жүрген боларсыздар. Ал қалай дайындалады, мысалы, мен білмеймін. Біздің тілшіміз арнайы өзбек мейрамханасына барып, зерттеп, үйреніп көрген екен. Бірге көрейік, үйренейік. Ескере кететін бір жайтты айта кетейін. Тілшіміз 15 адамға арналған арнайы үлкен қазанда пісірілетін палаудың мәзірін көрсетеді. Сондықтан ас мәзірін жазбаларда ет, күріш, сәбіздің мөлшерін көп адамға арналған ұмытып қалмаңыздар. Хан палауды әзірлеу үшін біз алдымен кәдімгі палауды қазанға пісіреміз. Оған қой және сиыр еті, екі түрлі сәбіз, пияз, сарымсақ, қияр, қызанақ пен түрлі көк шөп және әдеттегідей күріш қосамыз. Ал ерекше қоспалардың қатарында нот, зира, мейіз, кептірілген бөрі қарақат пен науат су бар.
Алдымен 5 келі етті қызып тұрған майға қуырамыз. Оны әбден араластыра отырып, 10 минуттан соң пияз саламыз. Пияздың түсі сарғыштана бастағанда үстіне 4 келі сәбіз және нот, зира, тұз, мейіз бен бөрі қарақатты көз мөлшермен есептеп салып, үстіне науат су құямыз. Науат су дегеніміз кәдімгі қанттың ерітіндісі. Осы қоспалардың бәрін араластырмай, асқа дәм беруші 4 сарымсақты түйреп, 2 литр су құямыз. Тағы 10 минуттан соң қайта 2 литр жылы суды жан жағына айналдыра құйып, күріш салып, тамақтың бетін жаппай 2 сағат күтеміз. Бір жарым сағаттан соң күріштің тек үстіңгі бөлігін араластырамыз. Яғни палау суға емес күріштің буына піседі. Ол аралықта хам палаудың нанын әзірлейміз. Ол үшін ұн, 2 жұмыртқа, май, тұз қажет. Әдеттегідей нанды илеп, жылы жерде шамалы уақыт ұстап, оны жайып, мынадай арнайы формаға майлап орналастырамыз. Оған әлгі қазанда пісіріп алған палауымыздан салып, нанның бетіне жұмыртқаның сарысын жағамыз. Түрлі жаңғақтармен безендіріп, 180 градус пешке қоямыз. Міне, нәтижесінде осындай хам палау дайын болды. Астарымыз дәмді болсын. Иә, қымбатты телекөрермендер, бүгін ауызашарға не пісірем десеңіз, пайдалы кеңесіміз кәдеңізге жарасын дейміз. Ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. Айлардың сұлтаны Рамазан қасиетті айда дұрыс әрі нәрлі тамақтанып, ағзамызға ерекше күтіммен қарайық. Баршаңызды Рамазан айымен шын жүректен құттықтаймыз және біз тікелей эфирдеміз. Бізге хабарласа отырыңыздар. Мен егер қателеспесем, бізде жарнама. Дәл солай. Жарнамадан кейін қызықты сұхбат та, керекті бейне үзіктерді де тамашалайсыздар. Бұл да бір пайдалы ақпарат болды. Иә, қымбатты телекөрермендер, Таң Шолпан бағдарламасы тікелей эфирде. Біз сіздермен дүйсенбінің таңында қауышып отырғанымызға бек қуаныштымыз. Қазақстан ұлттық телеарнасы әрбір шаңырақты қосулы болсын. Және Таң Шолпаннан назарларыңызды алмаңыздар. Иә, Таң Шолпан көру, білмеймін, менің ойымша, әр отбасындағы бір берекелі дәстүр сияқты. Иә. Сіздердің әулетті дастархан басында отырған сияқты әсерде болып қаламыз кейде. Енді тақырыпты жалғастырайық, танымды тақырыптарды. Артық салмақтан арылудың тиімді тәсілдерін көрсетіп, тамақтану тәртібін реттеуге көмектесетін бізде салмақ өлшейік деген айдар бар. Соның үшінші маусымы басталайын деп жатыр. Иә, біз зор қуанышпен өздеріңізге бұл хабарды жеткіземіз. Алдағы екінші маусымның кейіпкерлері тәжірибелі мамандармен кеңесіп, 30 күннің ішінде көңіл қуантарлық нәтижеге ие болды. Балнұр Смайылқызы, жақсы білесіздер, иә, бір айда 7 келі салмақ тастаған. Салмақ өлшейік қатысушысы біздің әріптесіміз Нұргүл Мәлтік бір айда 5 келі салмақ тастады. Эфирде оны талқыладық, қалай тастады, неге олай аз. Енді салмақ өлшейік қатысушысының тағы бір кейіпкері Гүләйсім Ерболқызы. Бұл бірінші кейіпкеріміз болатын, ол бір айда 10 келі салмақ тастаған болатын. Керемет көрсеткіш. Әрине, мақсат тек салмақ тастау ғана емес, салмақ өлшейік айдары дұрыс тамақтану жолдарын, денені шынықтыру және ағзаға зиян келтірмей, салмақ тастау жолдарын айта отырып, кейіпкерімізге барынша көмектеседі. Бұл ретте бізде арнайы диетолог маман жұмыс істейтін. Мен бірдеңе айта кетейінші, мысалы осындай арықтау марафондары, салмақ тастау марафондарына келіншектер ақы төлеп қатысып жатады. Yeah. Біздің Таң Шолпанда ешқандай ақының кәдімгі барлығы сіздің игілік үшін. Тегін ба? Иә, тегін. Иә, оның үстіне тек қана мына тамақтан бас тартыңыз деп қана қоймайды нұсқап. Иә, уақытша емес. Спортзалға апарат, дұрыс тамақтану жолдарын, схемасын жасайды. Және де күнделікті эфирде халықпен бөлісуге мүмкіндік жасайды. Бұл жолы бізде жаңа кейіпкер, қымбатты көрермен, бейне үзікті тамашалап, толығырақ танысайық. Кейіпкеріміз Забира Мықтыбайқызы, үй шаруасындағы әйел. Ол бала күтімімен жүріп, қалай толып кеткенімді байқамай қалдым дейді. Ең үлкен салмағым 102 келіге дейін толдым. Ол кезде енді ауыр, бай жүргенде де неге де уже суретке түсуді қойдым, суретке түсуді киіну, киінбеймін де. Киім, өзіме ұнайтын киімдер кие алмаймын. Бойындағы артық салмақ жылдам қозғалуына кедергі келтіріпті. Сымбатын сақтауға, өзін жеңіл ұстауға ұмтылған ол салмақ өлшейік жобасына қатысып батыл қадам жасап отыр. Қазақстан ұлттық арнасының Таң Шолпан бағдарламасындағы салмақ өлшейік бағдарламасының несін мен интернет желісі арқылы білдім.
сол арқылы көріп, бұрынғы қатысқан қыздарды көрдім. Жаңағы екі маусым екеуінде көріп, ақырында өзімді қызығып, соған қатысқым келді. Біздің мақсатымыз осы бір ай ішінде максимал салмақ тастау керек. Келгеннен бастап мен өте көп нәтиже алып жатырмын. Неше түрлі ақпараттар алып жатырмын. Бұған дейін мен ондай жобаларға қатысып көрген жоқпын. Ондай фитнес-серге заттарға қатысып көрмегенмін. Өзгерістер өте көп деп айта алмаймын, бірақ өзіме тиесілі, өзім қалаған өзгерістер бар. Таңшолпан ұсынған білікті мамандар тек артық салмақтан арылып қана қоймай, кейіпкеріміздің салауатты өмір сүргенін қалайды. Себебі әр адам қоғамның бөлшегі. Ендеше кейіпкеріміздің қазіргі салмағы қанша? 30 күн ішінде қанша келіге арықтауды мақсат етті? Мамандар арықтау үшін қандай кеңес береді? Дәл қазір көре аласыз. Әлемде 2,1 миллиард адам семіздікпен ауырады. Жалпы бұл ғаламдық дерт. Бұл жер шары халқының 1/3 бөлігі болса керек. Lancet медициналық басылымының жаңа есебі жарияланды. Сарапшылар мұндай қорытындыны 200-ге жуық елдің 1980 жылдан бері 2013-ке дейінгі деректеріне сүйеніп отырып жасаған. 30 жыл арасында семіз адамдардың саны 3 есеге өсіп кеткен, сенесіздер ме? Иә, семіздікке ұшыраған адамдар үлесі көп аймақ ол солтүстік Африка мен таяу шығыс екен. Мұнда ерлердің 60%, әйелдердің 65% артық салмақтан зардап шегеді. Ал ақшта бұл қатардан табылған. Ақш мемлекетін айтам. Әлемдегі семіздікке шалдыққан адамдардың 13% осы мемлекетте тұрып жатыр. Енді баршаға қызық болатыны біздің еліміздегі көрсеткіш. Ал елімізде 3 миллионға жуық қазақстандық, немесе елдің әрбір 4-ші тұрғыны осы семіздіктен зардап шегіп отыр екен. Біріккен ұлттар ұйымының азық-түлік және ауыл шаруашылығы ұйымының есебі бойынша бұл қазақстандықтардың 25%. Иә, естеріңізде болсын, семіздік ағзадағы зат алмасудың созылмалы дерті. Артық май кез келген сырқатты одан әрі асқындырып жіберуі мүмкін, соны ұмытпаңыздар. Семіздіктен арылу жолдары жайында диетологтың кеңесі сұхбат айдарында. Енді біздің студиямызда біздің жаңа кейіпкерлеріміз, әріптесіміз Жансерік қазір сұхбаттасады. Рахмет, Назерке, әйгерім енді сенде семіздік деген ауыр болмайды шығар, менен айналып өтетін сияқты. Генетика дейсің ғой. Иә, яғни гендік тұрғыда әйгерім жоқ. Қымбатты телекөрермендер, таңшолпаннан алыстамаңыздар, жақынырақ отырыңыздар. Біз салмақ өлшеу айдарының кезекті маусымын бастағалы отырмыз. Бүгін бізде қонақта тұрақты диетологымыз Салтанат Болатбекқызы және жаңа кейіпкер дәл осы Забира Мықтыбайқызы. Қайырлы таң. Қош келдіңіздер. Рахмет. Рамазан айы құтты болсын. Көңіл күйлеріңіз қалай? Сізге керемет. Сабира ханым біраз уайымдап отырған сияқтысыз. Дегенмен Салтанат ханым өзі сенімді. Тағы бір кейіпкерді біраз салмақ тастауға, дайындауға қолға алып отырсыз барлығын, иә? Дайын біз толықтай. Забира ханым мен жалпы жұмысты біз бір апта бұрын ерте бастап кеттік. Біздің маусым басталамын дегенше осы уақытқа дейін өздігінен Забира ханым 102 килограммнан 97-ге түскен екен үй жағдайында. 97 килограммнан бастап дұрыс тамақтануды үйреніп келе жатыр. Бір апта бұрын салмағы 90 килограмм болған болатын. Бірақ салмақ тоқтап қалған. Жас ерекшелігі бойына байланысты. Бірінші біз алдымен детокс меню деп жатамыз, ағзаны тазалау меню берілді бұл кісіге, себебі салмақ тоқтап қалған, біраз уақыттан бері ағзаға өзгеріс керек. Қазір нәтиже бар, жақсы, су ішуді ақырындап үйреніп жатыр, менюді түсіндіріп жатырмыз, жұмыстар жасалып жатыр. Забира ханым, бұған дейін негізгі салмағыңыз қанша болды? Мәселен, жаспен айтайықшы, мысалға 20 жасқа дейін қанша болды? Жалпы артық салмақ қай уақыттан бастап пайда бола бастады? Мен негізі 60-62 киломен сол неде жүретімін. Сол аралықта жүретіңіз, иә? Иә, сол аралықта. Сосын тұрмысқа шыққан соң, 25 жасында тұрмысқа шыққан болсам, сол 26-27 жастан бастап жай-жай қосыла бастады. Сол бала көтеру, содан үйде отырып қалдым біраз. Қимыл қозғалсаңыз, көбінесе енді бала күтімде болғаннан кейін үйдегі жағдайда көп өзімізге қарай бермейміз ғой, расымен де. Босанғаннан кейін емізіп жүріп тұрдыңыз ғой, иә? Иә, емізіп жүріп, содан үй жағдайында жүріп.
бала ана сүтімен жақсы нәрлі болып өсу үшін ана мықты тамақтану керек негізі. Құнарлы тамақтану керек, бірақ көпсі шатастырады. Құнарлы дегенді көп тамақ жеу деп, осы орайда көпсі босанғаннан кейін салмақ қосып алатын себебі. Құнарлы тамақ жеу басқа, көп тамақ жеу басқа. Ана құнарлы тамақтанған кезде, яғни өз салмағына, нормасына сәйкес тамақтанған кезде сүт те тура сондай құнарлы болады. Көп тамақ ішкеннен сүт құнарлы болмайды. Бұл жерде ең бастысы бізде ана сүтінің құрамы, сондықтан бұл емізетін аналарға үлкен кеңес. Расымен де бұл ең бастысы, тағамның құнарына қарау керек, себебі ол жағдай мен өзімде басына өткен. Бірінші жүктілігімде менде бала босанғаннан кейін 25 кг артық салмақ қосқан болатынмын, осындай жандай көп тамақ жеу керек екен сүт болу үшін деген ойда. Екінші жүктілікте бастап мен оны түсініп, дұрыс тамақтанып, мен сол салмақтан өзім арылған болатын, емізіп жүріп. Қандай керемет. Енді Забира ханым, сіздің жасыңыз қазір нешеде? 36-та. Салмағыңыз? Салмағым. Бүгінгі салмағыңыз? Бүгінгі салмағым 89, қазір көрсетіп тұр 89. 89 келді қазіргі салмағыңыз. Таңертең түскенімде 88-де 4 еді. Таңғы асты іштім, содан кішкене қосылып есеп тұр. Бұған дейін 92 болды деп айттыңыз ба? Иә, 90 болды. 90 мен келді бір апта бұрын. Қанша ай болды сіз 97 килограммнан бастап арықтағаныңызға? Негізі дұрыс тамақтануды бастағаныма бір жарым ай болды. Онда мен 97 келіден бастадым. Бірақ енді басында қиыншылықтар болды ғой. Кішкене басында бұзып қойған жағдайлар болды. Жеп қойған, бір күн дұрыс тамақтансам, екінші күн, үшінші күн жеп қойған жағдайлар болды. Содан кейін бірақ толық дұрыс тамақтанып жүргеніме бір ай болды толық. Жалпы бастапқы уақытта салмақтың көп кетуі ол қалыпты. Бізде бірінші маусымда Гүлайсын деген кейіпкер болған, салмақтары шамалас болды. Осындай 10 кг тастаған болатын бірінші айда. Себебі ол кезде тұзды, майлы тағамдардың әсерінен денеге жиналған артық сулар бізде бірінші шығады. Сондықтан бірінші айда салмақ көп кетеді. Енді екінші айда салмақ бәсеңдеу түсуі мүмкін, себебі бұл кісі уже дұрыс тамақтануға ағза үйреніп қалған. Сондықтан біз жаңа меню жасап бердік. Жалпы дұрыс тамақтану дегеніміз ол не? Не жеу керекпіз, не жемеу керекпіз? Көбінесе дұрыс тамақтану дегенді мен мәселен уақытылы тамақтану деп есептеймін. Одан кейін асқазан көбінесе аш қалмауы керек. Мүмкіндік болса түртіп жеу, әр нәрсе жеп жүру керек деген менде түсінік бар енді. Диетолог маман ретінде сіз айтыңызшы. Жалпы дұрыс тамақтану дегеніміз біріншіден уақытылы тамақтану, екіншіден тағамдардың дұрыс дайындалуы, майға қорымай, бұқтырылып, немесе арнайы қазір бізде заманға сай ыдыстар шығып жатыр, дұрыс тамақтануға мүмкіндік өте көп. Мультиварка деп жатамыз, духовка, яғни тағамды ең басы дұрыс жолмен дайындау. Және де тағамдарына бізде ақуыздар, көмірсутегілер, яғни еттер, таңғы асты үнемі ішіп жүру, түскі ас, кешкі асты уақытылы және де судың нормасын орындап отыру ең басты принциптерде бізде осы болып жатады. Енді ол үшін ешқандай уайым қайғың жоқ, таңертең сүйіктен тұрдың, тамағыңды іштің, жұмысыңа барып келдің, тағы түскі асың ішті. Сондай болып біз деген қар баласымен ашық болып кетеміз, мұншақ болып біз әбедіміз басқа жақта, түскі асымыз, кешкі асымыз, үйге шаршап келіп 10-11-де келеміз, тамақ ішеміз, құлай қаламыз деген сияқты. Бұндайды болдырмау керек. Мүмкіндігінше болдырмай, уақытылы ішіп, өйткені денсаулық бәрібір бірінші орында бірінші байлық. Сол үшін біз мүмкіндігінше асқа назар салуымыз керек. Өйткені ол жұмыс та, тіршілік те, ол бүкіл ақшаның барлығы да денсаулық болмаса дұрыс айтасыз, иә. Ешқандай мән мағына жоқ болып қалар сөзсіз. Иә, дұрыс айтасыз. Жалпы көп адам осы жағынан қиналады, мынау жұмыс барысында тамақтану мүмкін емес, жаңағы асханаларда қандай тамақ бар, барып соны тамақтана саламыз. Оған қарамаймыз, ол дұрыс па, дұрыс емес па деп. Жалпы әр адам өзіне кез келген жағдайда уақыт табу керек. Забира ханым, енді миссия қанша болып отыр? Қаншаға дейін түсеміз, құдай қаласа? Енді бұл айдар аясында біраз салмақ тастайық, ал одан кейін де өзіңіз арғы жалғастыра беретін шығарсыз. Құдай қаласа, мен өзім ойлап тұрмын, кемінде 10 килограмм тастайтын шығармын деп. Одан арғы қарай. Ол 55 па сол кезде? Жоқ. 80-79 сондайға бар. 75-ке дейін де түсірсек өте мықты нәтиже болады. Олай түсім өте. Бір айда бірақ 90 килограммнан 75 килограммға түсу организмге өте қауіпті. Сондықтан салмақ олай бірден түскен кезде, мысалға бастапқы айда көп түсу қауіпті 10 килограммға дейін. Бірақ ай сайын 10 килограммнан тастаған кезде организмде онкологиялық клеткалар оянып кетуі мүмкін. Сондықтан орта есеппен 4-5 кг өте жақсы көрсеткіш болып саналады. Себебі бір айда осы екінші ай, енді бұл кісі жалғастырайын деп отыр біздің маусымға келіп, екінші айда 4-5 кг ол өте жақсы көрсеткіш болады, егер дәл сондай көрсеткіш көрсетсек.
10 килограмм екінші айға ол өте ауыр организмге. Денсаулыққа қауіпті. Енді осы тұста салмақтан арылғаннан кейін көптеген енді терілер босайды деген сияқты. Спортта міндетті түрде қатар алып жүру керек шығар? Міндетті түрде жалпы Таңшолпанның кейіпкерлеріне берілетін осы бір үлкен керемет мүмкіндік деп білем. Арнайы фитнес-залға барып, себебі мынау тері босаңсып кетпеу үшін міндетті түрде спортты қатар алып жүру керек. Сол кезде мынау бұл жігіттер бізде жақсы қалыптасады, сондықтан міндетті түрде спорт қажет. Дәл осы тұста бізге хабарласқан көрермен бар екен. Байланысқа қосайық. Қайырлы таң, сіз тікелей эфирдесіз, тыңдап тұрмыз. Сәлематсыздар. Сәлематсыз ба? Мен Астана қаласына хабарласып тұр едім. Сұрағым диетолог маманға. Айтыңыз. Жалпы салмақты бірден тастаған дұрыс па, әлде біртіндеп тастаған дұрыс па? Және біртіндеп тастау үшін не істеуге болады? Бірден қанша салмақ тастағыңыз келіп тұр? Бірден 10 кило салмақ тастағым келіп тұр, бірақ оны қандай уақыт аралығында тастауға болады деген сұрақ мазалайды мені. Жақсы, көп рахмет. Хабарласқаныңызға. Жалпы адамнан салмақтың кетуі ол ең бірінші оның өзінің салмағына байланысты. Мысалға бізде бірінші маусымдағы кейіпкер 90 килограммен бастап бірден 10 килограмм тастады бірінші айда. Жаңағын айтып өткенде ай сайын 10 килограмм тастау қауіпті болады. Егер салмағыңыз сіздің 60-70 килограмм болса, онда бірден 10 килограмм тастау ол мүмкін емес. Жалпы 3-4 айда ол кезде тастауға болады. Жалпы салмақты асықпай тастаған дұрыс, себебі уақытша ғана арықтамау керек. Алдағы уақытта да сол салмақты ұстап қалатындай жағдай жасау керек. Меніңше асықпаған дұрыс. Иә, асықпаған дұрыс. Асықпай деп барамыз, Зайбира ханым. Асықпай, бұған дейін де осы салмақпен жүрдік қой, еш нәрсе жоқ. Енді асықпай ақырындап айына бір 3-4 келі, 3-4 келі сөйтіп жақсы салмаққа түскеннен кейін сол салмақты сақтап қалуға тырысу керек. Және көп арықтауда қателесетін, осы қателік кететін жер салмаққа ғана қарау. Негізінен ол адамда май кете бастаған кезде бізде салмақ өте баяу түседі. Әсіресе әйел адамдардың арықтауы ер адамдарға қарағанда өте баяу жүретін процесс. 3-ші айларда тіпті тек бір айда 1 килограмм, 2 килограммнан ғана түсетін кездер болады. Майдың ыдырауы әйел адамда қиындау болады, кішкене сол үшін үлкен шыдамдылық керек. Сол уақытта бізге ең көмектесетіні метр өлшегішпен арнайы мынау бел өлшемдерін, қол өлшемдерін қарау, нәтиже сол кезде көрінеді. Мынау бізде майлар кете бастаған кезде салмақ бізде өте жай түседі. Сондықтан өлшемге қарай қарауымыз керек. Қатты мән беру керек. Қиын ба жалпы тамақтан бас тарту? Енді бұл арсыз дүниелердің бірі ғой, тамақ жеп қоя саламыз, жатқан жерде әрбір нәрсені аузымызға салып қоямыз, ұйқы сияқты жатқан жерде ұйықтай саламыз, күле саламыз, бұның барлығы арсыз дүниелер. Енді нәпсіден бас тарту қаншалық қиын болды? Басында қиын болады әрине, басында қиын болды. Қанша уақыт қиын болады? Әрі барса бір 10 күндей қиын болатын шығар. 10 күндей, мен өзіме 10 күндей где-то солай қиын болды. Бірақ сол дұрыс тамақтануға үйреніп алған соң әлдеқайда жеңіл болады. Сосын ары қарай уже өзіңіздің қызығушылығыңыз оянып, қызығып ары қарай, иә, солай. Ағза өздігінен майлы тамақтардан бас тарта бастайды уже. Иә. Көтере алмайды майлы тамақ жеген кезде. Газдалған сусындарды іше алмай, бұл өте көп. Майлы тамақтар ішуге болмайды. Мүлде ме? Иә, өте майлы тамақтар ішуге болмайды. Мысалға бір тамақ жасаған кезде әрекетте орта есеппен бір 10 грамм май пайдалануға болады. Бізде арнайы ыдыстар бар ғой, бізде асты майсыз пісіруге арналған, сондай ыдыстарда тағамдарды пісіруге болады. Түсінікті. Енді Таңшолпан бағдарламасы салмақ өлшегі айдарының кезекті маусымын бастады. Қош келдіңіз дейміз, өзіңізді көргеніміз өте қуаныштымыз. Енді бірге Салтанат ханыммен бірге алдағы Таңшолпан бағдарламасының нақты осы айдарымен бірге жақсы бір нәтижеге қол жеткіземіз деген сенімдеміз. Ал енді дәл қазір біз таразыға түсіп бүгінгі салмақты белгілеп алайық. Ал одан кейінгі алдағы уақытта тағы бір араға біраз уақыт салғаннан кейін шақырып нәтижесін көреміз. Солай емес пе сапа әдеттегіде? Мархабат, міне таразы жаныңызда тұр. Енді келіңіз, жақындаңыз салмақты. Өлшеп көрейік. Баса беріңіз, ол қосылады. Сонымен бізде 87.9 қымбатты телекөрермендер 92-ден түскен. Менімше өте жақсы сияқты әзірге. Иә. Бастамасы жақсы. 90-дан басталдық бір апта бұрын. Бір апта бұрын 90-дан басталдық. Қымбатты телекөрермендер, таңғы уақытта киім бар, бір 100-200 грамм, сонымен 87.5 деп алатын болсақ, өте жақсы нәтиже. Басталды, енді қолға алайық, өзімізге бекем болайық. Құдай қаласа, жақсы бір нәтижеге қол жеткіземіз деген сенімдеміз. Бізге көмекші Салтанат ханым. Сізге ерекше алғыс білдіреміз. Әрбір кейіпкерімізге ерекше ынта беріп, жігер беріп, осындай нәтижеге қол жеткізіп жатырмыз. Рахмет, көп-көп оқасы жоқ. Жалпы қызда қыз келіншектерге көмектесу, ол
арықтағысы келетін адамның жалпы психологиясын өте жақсы түсінемін, себебі өзім басына өткеннен кейін, сондықтан көмектесуге дайынмын. Иә, қымбатты телекөрермендер, бірінші байлық денсаулық, ендеше артық салмақтан арылыңыздар. Таңшолпан бағдарламасы тікелей эфирде, дәл өздеріңізге осы салмақ өлшейік айдарының күнделікті кейіпкерінің әрбір іс-қимылын нәтижесін көрсетіп отырады. Біздің арнадан алыстамаңыздар, дәл қазір мен сөз кезегін студиямыздағы арық әріптестеріме беремін. Ең арығым ең ғой деймін, осы жердегі. Ең бастысы деніміз сау болсын, салмағымыз қанша болса да. Сізге сәттілік, міндетті түрде студиямызда бір айдан соң қорытындысын айтамыз. Салтанат ханым, сізге де рахмет. Енді расымен де салмақ өлшейік айдары Таңшолпанның бір брендіне айналған сияқты. Бренд демекші, Димаш Құдайбергенов қазақстандық брендке айналды. Жуырда әншінің атымен интернет дүкен жұмыс істей бастады. Мұнда қазір шай мен киімдер топтамасы сатыла бастапты. Алдағы уақытта дүкенде Димаштың шығармашылығына арналған кәде сыйлар да пайда болады. Я бұл сүйіншілі жаңалық Қазпочта акционерлік қоғамы басшылығы мен әншінің әкесі Қанат Айтбаевтың арасында серіктестік туралы келісімнен кейін әлеуметтік желіде тараған ақпарат. Айта кетейік, Димаш Құдайберген өткен жылдан бері Қазпоштаның негізгі амбассадоры болып табылады. Осылайша Димаш әнші ғана емес, әлемдік брендке айналған. Тағы бір еске сала кетеміз. Құбаты көрермен қауым, біздің еліміздің брендін қалыптастырып жүрген, ел мақтанышы болып жүрген жандарға қашанда қолдау көрсетуге дайынбыз. Дәл қазір бізбен бірге оянған барша көрерменге әуезді әдемі бір әнді ұсынсақ. Бағлан Әбдірайымов, мен сені жақсы көрем әнін арнайды. Өздеріңізге сылтау мен жақындарыңызға жақсы сөз арнап қалыңыздар.
Әсем әннен кейін қымбатты телекөрермендер, Таң Чолпан бағдарламасы тікелей эфирде өткен түнді елорда тұрғындары мен қонақтары ұлттық музейде өткізді. Кешкі 7-ден түнгі 12-ге дейін оларға эксклюзивті экспонаттарды тегін көруге мүмкіндік берілген еді. 5 сағаттың ішінде 37200 адам елдің бас мұражайына барды. Бұл рекордтық көрсеткіш. Расымен де қуанарлық жағдай, керемет. Енді бұл халықтың рухани деңгейінің жоғарылаған деп бағалауға әбден болады. Осынша халықты жинап алған музейде енді қызық экспонаттар, жалпы қандай қызықтар бар екен. Мен үшін қызық, сіз үшін де болар. Тілшіміз Серік Жұмабек көріп қайтты. Сіздерге дәл қазір айтады. Халықаралық музейлер күніне арналған 5 жыл бірге атты музейлер түні шарасына қош келдіңіздер. Елорда төрінде өткен музей түні шарасына әйгілі Барак Обама келді. Сонымен қатар елбасы Нұрсұлтан Назарбаев пен Хан Абылай да осында. Тұғырлы тұлғалардың силиконнан жасалған мүсіндерінің авторы Айдос Есмағамбетов. Музейлер түні тек қана бүгінгі ұйымдастырылып отырған музейдің қызметкерлерін ғана жұмысы ғана емес, сонымен қатар Астанадағы барлық мәдени ошақтар да өзінің жетістіктерін, өзінің қызықты дүниелерін әкеп, қазір қалың көрерменнің назарына ұсынып отқан жайы бар. Мысалғана бір ғана адамды айтатын болсақ, Айдостың жәнегі Барак Обама, Назарбаевтың жасаған копиялары осы адамдарды өте қатты қызықтырып отқан жайы бар. Осының барлығы халықты тарту, музейге жаңа форматта таныстыру, еліміздің мұрасын, мәдени мұрасын кеңінен насихаттау, басқаша форматта сөйлету жәдігерлеріміз осындай мақсат тұтып отыр. Халықаралық мәртебеге ие мерекеде ұлттық музей ұжымы қорын жаңа жәдігерлермен толықтырып, этнография және асыл мұра залдарын ашқан. Онда көрнекті қоғам және мемлекет қайраткерлерінің, соғыс ардагерлері мен жеке коллекционерлердің бағалы бұйымдары топтастырылған. Музейдегі мына бір жазу машинасына назар аударғандар көп болды. Бұл жәдігер Егемен Қазақстан газетінің 100 жылдығын орай ұйымдастырылған 100 жылдық жылнама атты көрмеге қойылған жазу машинкасы басылымның алғашқы шыға бастаған кезін еске түсіреді. Одан бөлек газет тарихынан сыр шертетін түпнұсқа жазбаларды да кездестірдік. Музей түн аясында ақын Дәулеткерей Кабулының бастамасымен ақшамдағы ақындар жыратта шығармашылық кеш өтіп, әр өңірден жиналған 30-дан астам қаламгер естеліктерін ел назарын ұсынды. Ұлттық жәдігерлеріміздің ажырамас бөлігі саналатын қолөнер бұйымдары мен зергерлік заттарды да музей залынан көруге болады. Ұсталардың шеберлік сабақтары да тұрғындардың назарынан тыс қалған жоқ. Аталмыш шара көпшілікке арналған түрлі ойын және өнер адамдарының дайындаған бағдарламасымен жалғасын тапты. Айдос Есмағамбетовтың мүсіндері Мадам Тюссо музейіндегі экспонаттардан кем түспейді. Жалпы 200 жыл бұрын мүсінші Мари Тюссоның бастамасымен Мерилебан ауданында ашылған музейде футболшы Неймар, әнші Леди Гага, Барак Обама және тағы да басқа танымал адамдардың мүсіні қойылған. Музейдің Австралия құрлықтарында 20-дан астам филиалы бар екен. Негізі сол Мадам Тюссо мұражайына әрбір жаңағы кино немесе кез келген енді медиа саланың танымал тұлғасы үшін мүсіні қойылу бір үлкен мәртебе саналады екен. Кеше ғана енді Уэльске дейміз ғой, Ұлыбритания ханзадасы Гарри мен оның жұбайы Меганның мүсіні пайда болды деп бүгін Тайм басылымы жазып жатыр, жаңа оқып қалып жатырмын. Ол да бір олардың танымалдығының белгісі шығар. Иә. Және музейдің де құндылығын келушілерді, туристерді де тартудың бір жолы болса керек. Енді өзім барып көргім келеді шыны керек. Жалпы қымбатты көрермен қауым, осы біз айтып отырған музейлер түні мерекесі 1977 жылы Халықаралық музейлер кеңесінің бас конференциясында бекітілген екен. Алғаш рет 1997 жылы Берлин қаласында өткізілген. Мынау негізі мүсіндер бойынша енді Айдос бауырымыз қателеспесем, бір мүсінді жалғыз өзі бір 3-4 айда дайындайды. Ол кәдімгідей еңбек, жарты жыл уақыт шамамен. Айнытпай, елбасының мүсінін алып келді ғой осы жерге. Көріп қалғанда шошып кеттік пе? Кім келіп қалған деп. Ал басқа музейлерде, мәселен шетелдік музейлерде Мадам Тюссода қалай болады? 150 маман жұмыс істейтін көрінеді. Бір мүсінге.
Жоқ, қателеспесем, 150 маман жұмыс істейді. Бірнеше топтасып, бірнеше мүсін жасайды деген сияқты штаттық қызметкерлер. Жалпы шығармашылық топ. 150 адамнан тұрады. Болашақта біздің де музейлерде дәл сондай сапаға, көлемге көшеді деген сенімдеміз. Айдос, сәттілік тілейміз. Айдос бұл салада жалғыз болып тұр. Шәкірт тәрбиелейді. Айдостың жанына біз қосылайық, сөйтіп барлығымыз бірдей еліміздегі танымал тұлғалар мүсіндерін дайындауға кірісейік. Әрине, бұл қымбатты телекөрермендер, біздегі бүгін музей тақырыбына арналған арнайы біздің ойымыз болды. Енді өзге де тақырыпқа ойыса отырайық. Статистикаға сүйенетін болсақ, елімізде орын алатын жалпы қылмыстың 70% ұрлық деректері екен. Оның ішінде пәтер тонау, көлік бөлшектерін ұрлау немесе көлікті айдап әкету және тағы басқасы бар. Иә, Құдай сақтасын. 1991 жылдан бері 2 миллионнан астам ұрлық фактісі тіркелген. Оның 1,5 миллионы ашылмай қалған дейді. Қолының сығанағы бар адамдар қоғамға 70 миллиард теңгеден астам шығын келтірген дейді. Иә, ал бөтен адамның мүлкін тонау оның көрсеткішін 67%-ға құраған екен. Сондай-ақ пәтер ұрлығы да артып отыр өкініштісі. Әрбір 5-ші тонау фактісі азаматтардың пәтері мен үйінде жасалатын көрінеді. Сондай-ақ ұялы телефон ұрлығы әлі де кең тарап отыр. Ал ауылды жерлерде мал ұрлығы басылмай тұр. Сонымен қатар қалта ұрлығы да көбейген. Қалта ұрлығынан қалай сақтану керек? Қай жерлерде ұрлық көп жасалады? Іздегеніңіздің табылмауына не себеп? Ол туралы тілшіміз Назерке біршама зерттеу жүргізіп көрді, көрейік. Статистикаға сүйенсек, елімізде тіркелген қылмыстық құқық бұзушылықтардың 60% ұрлық фактісі. Яғни әр 2 минут сайын елімізде осы қылмыс түрі жасалады. Көбіне көп өзгенің мүлкін заңсыз иеленетіндердің құрығына ілінетіндер әйелдер. Олар жәбірленушілердің 52.4%-ын құрап отыр. Сондай-ақ елімізде жүзеге асатын 100 ұрлықтың 21-і ұялы телефонға қатысты. Жылдың басынан бері 270-ден астам осы қалта ұрлығы тіркелген болатын. Оның көпшілігі, басым бөлігі қоғамдық көліктерде, яғни бұл час пик дейміз ғой, сол кезде жиі жасалады. Сонымен қатар ойын сауық орталықтарында бұл 50-ге таман сондай факт тіркелді. Көшеде келе жатқан бейтаныс адам кенет амандасып құшақтай жөнелсе сақ болыңыз. Бұл қалта ұрылары қолданатын құйтырқы әдістің бірі. Қоғамдық көліктерде бір топ адам қаумалай жөнеліп, назарыңызды басқа жаққа аударуға тырысса, сіздің қалтаңыз бен сөмкеңізге қауіп төнді деген сөз. Көлігіңіздің терезесін қағып, дөңгелегіңіздің бүтіндігін бір тексеруге кеңес берген адамның сізге жанашырлық танытып тұрмауы ықтимал. Не өміріңізге, не мүлкіңізге қатер төнуі мүмкін. Сондай-ақ банкоматтың төңірегі ұрылар шоғырланатын бірден бір орын. Мұндай кезде бағалы заттарды қолыңызда ұстағаныңыз дұрыс. Өкінішке орай, қазіргі таңда тіпті банкоматтан немесе терминалдан тиісті ақшаны алып, белгілі бір уақыт өтпей ұрланып жататын кездерде болып жатады. Дегенмен де бұл жағдайды да дәлелдеуге болады. Мысалға банк есепшотындағы қанша ақша болды, қанша салынды, яғни түбіртек сақталмағанмен оны қайта алуға болады банктен. Осылайша белгілі бір мынандай сома болғандығын растайтын құжатты ұсынуға болады. Елімізде соңғы 25 жылда 2 миллионнан астам ұрлық тіркелсе, соның 1,5 миллионға жуығы түбегейлі ашылмаған. Ал оған көп жағдайда дәлелдің жетіспеушілігі себеп болады. Егер де ұрыларды сол бетте, сол мезетте ұрлық жасап жатқаның үстінде ұстамаса, ол енді дәлелдеме базасын, дәлелдеу қиынға соғады. Алайда полиция қызметкерлері барлық күш-жігерлерін салып, бұл және де жаңа заманауи технологияларды қолданып, олардың жасаған теріс ықпалдарын және қылмыстық әрекеттерін дәлелдеп жатады. Кейбір кезде қылмыстар жасалған кезде бұл бірінші себеп бұл жәбірленушінің, зардап шегушінің өзі кеш хабарласады полиция қызметкерлеріне, осы сол кезде алтын уақыт жоғалтып алады. Мына жағдайларда қылмыс жасауға бекінген адам тәуекелге бармауы мүмкін. Ашық түсті киімдер кисеңіз, сіз айналаңыздағы адамдардың назарында боласыз. Мұндайда қалтаңызға қол сұғуға ұрының батылы жетпей. Автобустың алдыңғы бөлігінде тұрсаңыз да назардан тыс қалмайтыныңыз анық. Себебі жолаушылар көбіне көліктің артқы бөлігіне емес,
жүру бағытына қарай көз тастайды. Өзіңізді қолға алып, айналаңызды жіті бақылаңыз. Көпшілік жиналатын жерлерде алаңсыз тұруға болмайды. Ең минималды жаза 10 айлық есептік көрсеткішке дейін белгіленсе, ең ауыр жаза 10 жыл бас бостанын айыруға дейін анықталып жатады. Әрине, бұл жағдайда бұл меншікке қарсы қылмыстар болғандықтан, тек қана кінәлі адам жазалана қоймайды, келтірілген материалдық залалды өтелуі тиіс. Сондай-ақ, биылғы жылдың 2 ақпанынан бастап Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексіне ұрлықты қайталаған үшін жауапкершілікті күшейтуді көздейтін түзетулер енгізілді. Бұл айыпталушының тараптардың татуласуына байланысты қылмыстық жауаптылықтан босауына жол бермейді. Енді бірнеше рет жасалған ұрлық үшін 2 жылдан 7 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығын шектеу немесе мүлкін тәркілей отырып сол мерзімге бас бостандығынан айыру түріндегі жауапкершілік қарастырылатын болады. Қоғамдық көліктерде, көшелерде бейне бақылау камераларының көбеюі ұрлықтың азаюына ықпал ететінін айта кету керек. Сондай-ақ, соңғы жылдары ішкі істер департаменті қызметкерлері автобустарда күдіктілер мен қылмыскерлердің суреттерін іліп қоятын болыпты. Бұл да оңтайлы шешім деп ойлаймын. Қымбатты көрермен қауым, дәл осындай келеңсіз оқиғалар әрине елімізде аз болсын дегенмен, өмір енді ақ пен қарадан тұрады, осындай жағдайлар болуы мүмкін. Өзін өзі қорғау үйірмелері де жұмыс істейді, бізде арнайы секциялар, және құқық қорғау органдарының да қызметкерлері әдетте ескертеді. Егер сіз дәл сондай жағдайға тап болсаңыз, мысалы бізде болды ғой елімізде, көліктің терезесін ұрлап жатады, тағысындағы үстінен түсіп қалсаңыз, онымен арпалысып жаңағыдай төбелеске кірмеңіз, себебі оның өміріңізге қауіп төнуі мүмкін. Ұялы телефонды да бере салу керек, әсіресе қыз келіншектер біздің шамамыз жетпейді, ол түсінікті. Сондықтан менің ойымша конфликтқа түспеу керек, енді біз әдетте барынша талпынамыз ғой, енді алып қалайық. Керісіп жаңағыдай, расымен де сондай кезде бір дүниені кішкене ысыра салу керек сияқты. Негізі Құдай сақтасын, ондай жағдайға түспеген жақсы, мүмкіндігінше әсіресе қыз келіншектерге жалғыз жүрмеген дұрыс, ер азаматтары қасында болғаны дұрыс. Болмай бара жатса, біздің қазір елордада белсенді жұмыс істеп жатқан Ай көмек жылдам көмек көрсету қызметі белсенді жұмыс істеп жатыр. Әлеуметтік желіде кәдімгідей тарап кеткен видеоларын көріп жүрмін. Өткенде көріп қалдым, біреуінен бір екі жігіт осылай терезеден қарап жүр. Қай машинаның жағы несі бар, сигнализациясы бар, қайсында жоқ. Соны тексеріп болам дегенше жаңағы Ай көмектің қызметкерлері реакция білдіріп, сол жерге жетіп, олар көлікті тауып алып кетем дегенше оларды алып кетті. Тамаша менің ойымша. Қымбатты телекөрермендер, сақ болыңыздар. Ең бастысы ел аман жұртыңыз болсын дейміз. Дәл қазір бізде пайдалы жарнама уақыты, арнамыздан алыс кетпеңіз. Ұлттық арнаның тікелей эфирінде Таңшолпан өз жұмысын жалғастырады. Арнамызға жаңадан қосылған көрермендерге орта толсын дейміз. Қайырлы таң, қымбатты көрермен. Енді біз жаңа сағатты бастағалы тұрмыз. Алдағы уақытта көретін қызықты мәліметтерді тағы бір топтап өздеріңізге айтып өтсек дейміз. Қарқаралы ұлттық паркінде 10 жыл бойы төлдемеген бизон бұзаулады. Қазір олардың саны 5-ге жеткен. Қазақтар суды, қымбатты телекөрермендер, ысыраптаудан алдына жан салмай келеді. Бұл жайында да арнайы бізде бейне тоқтама бар. Осылай жалғаса берсе, 5 жылдан кейін ауыз су тапшылығының көрсеткіші шегіне жетеді деп мамандар дабыл қағып отыр. Ауыз судың 30% дәретханада ағызылады екен. Суды үнемдеудің қарапайым жолдары туралы біздің арнамызда. Әлемнің 6 мемлекет сатып алған Түріктің гүлпері сериалы біздің арнада рекордтық рейтингке ие болған хикая бүгін сағат 21:40 көрсетіледі. Өткізіп алмаңыз. Бірінші маусымнан бастап туристік полиция Шығыс Қазақстанда да жұмысқа кіріскелі жатыр. Жаңа қызмет жайында студия қонағымен болатын сұхбаттан білесіз. Ақ киімдегі дақты тіс пастасымен кетіруге болатынын сіз білесіз бе? Білмесеңіз, саналы минуттардан кейін қымбатты телекөрермендер, біздің бағдарламада сол үшін өткізіп алмаңыз. Және біз тікелей эфирдеміз. Байланыс телефонымыз 75-72-22. Елордамыздың коды 75-72. Бізге хабарласыңыздар. Бүгінгі күнге апта басына жоспарлаған істеріңізбен бөлісіңіздер. Біз тікелей эфирдеміз. Енді білім саласында да тың ақпараттар бар екен, тоқталып өтейік. Қазақстан Республикасы Білім және ғылым министрлігі зағип балаларға арналған Брайль қарпымен терілген оқулықтар қамту бойынша белсенді жұмыс жүргізіп отыр. Ерекше балаларға арналған ерекше кітаптар жобасының аясында қазір көру қабілеті төмен және зағип балаларға арналған тактильді оқулықтар дайындалды.
Білім және ғылымды дамытудың мемлекеттік бағдарламасына сәйкес көру қабілеті төмен балаларға Брайль бойынша және ақылы ойында ауытқушылығы бар балаларға, яғни ерекше балаларға арнайы оқулықтар әзірлеу қарастырылған. Дайындалған кітаптардың басты мақсаты көзі нашар көретін балаларға қоршаған ортан танып білуінде көмек көрсету. Еліміздегі барлық 100 түзету мектебін тиісті құралдармен жабдықтаудың мақсаты негізгі осы болып отыр. Иә, бүгінге дейін жалпы 250 кітап басып шығарылған көрінеді. Тактильді оқулықтар ұсақ моториканы дамытады, баланы қызықты ойын арқылы білім алуға жетелейтінін айта кеткен жақсы шығар. Иә, ерекше жандардың, зағип жандардың білім алуына, руханият әлемімен сусындауына өз үлесін қосып жүрген біздің кейіпкеріміз бар. Ерекше жан, таныс болыңыздар. Ғалым Нұрланов зағип жандардың компьютерлік сауатын ашып, тегін меңгеруге мүмкіндік беріп жүрген қайырымды азамат. Ол 4 жыл ішінде көзі нашар көретін 100-ден астам адамды білім нәрімен сусындатып, танымын кеңейтті. Ғалым компьютерді 3 тәсіл бойынша үйретеді. Алғашында пернетақтадағы әріп, сандарды санау арқылы санаға сіңіреді. Осылайша сауатын ашып қана қоймай, есте сақтау қабілетін жақсартады. Кейіннен Джоу, яғни дыбысты бағдарламаға көшеді. Перне тақтада басылған әр әріп дыбысталып естіледі. Ол үйренуге ынтық жандарды Брайл дисплей арқылы оқытады. Яғни әріптерді құрылғыдағы бедерлі 9 таңба арқылы ажыратады. Кейіпкеріміз компьютерді меңгерудің жолдарын кітап арқылы ізденіп үйренеді. Енді зағип жандардың білім арттыруына бағытталған дыбыс жазу студиясын қолға алды. Яғни ақын жазушылардың туындыларын дыбыстап, қос жанарынан айырылған жандардың тыңдауына мүмкіндік береді. Қазақ тілінде аудиокітаптар жеткіліксіз. Халқыман Сарин ағамыздың кітабын аудио форматқа жаздық. Сөйтіп те оны 16 осындай арнайы кітапхана 16 облыста болса, соған тараттық. Кейіпкеріміз алдағы уақытта газет бетіне басылған мақалалардың аудио нұсқасын шығаруды көздеп отыр. Тың дүниеге құмар ғалым қолы қалт етсе кітап оқиды. Қазір елордадағы зағип жандарға арналған кітапхананы басқарады. Ісіне тыңғылықты кейіпкеріміз салауатты өмір салтын ұстанып, спортпен айналысады. Тіпті жүгіруден қалалық жарыстарда топ жарып үлгерді. Ізденуден жалықпайтын, үнемі күлімдеп, айналасындағы жандарға жылулық сыйлайды. Алайда көзілдірігін шешсе, көркем әлемнен көз жазып қалатындай. Мен өзімді негізінде бақыт сезінемін. Мысалы, неге десеңіз, Аллаға шүкір, әке-шешем қасымда, бауырларым қасымда. Қандай қиындықтар болса да мойыма керек, тек алға. Алға ғана жүрсең, осындай жетістікке жетеміз. Иә, қиындыққа мойымайтын кейіпкеріміз еңбекқорлығының арқасында 2018 жылы Қазақстанның 100 жаңа есімі жобасының жеңімпазы атанды. Оның еңбекқорлығы, өмірге шексіз құштарлығы баршаға үлгі. Тамаша сюжет, менің ойымша кез келген адам. Расымен ерекше жан, назерген сөзіне 100% қосыламын. Осындай жағдайға, осындай мүмкіндікке қарамай жетістікке жетіп жатқан кереметтей жанға біз ерекше бас иіп алғыс білдіреміз, қымбатты телекөрермендер. Таңшолпан тікелей эфирде бала күнгі жаттаған ақ киімді, денелі ақ сақалды. Соқырмыз атанымас ешкімді. Ешбір. Оның неге жаз әрең дегенде елордаға енді көктем келіп жаз келіп. Менің ойымша елордалық жазға арналған өлең. Негізі қыздар, менің айтқым келгені, қазір елде ақ түсті киім маусымы басталуға шақ қалды ма? Басталды ма? Басталды. Мен өзім киім алдым. Басталды. Иә, күн ысыған сайын аппақ киімге сұраныс артады. Оның құпиясы әрине күн сәулесін өткізбейтін қасиетінде, сіздерді салқын қылып жүреді әрдай. Әрине ақ түсті көпшілігіміз қыз келіншектер, арулар ұнатады. Бұдан бөлек ақ түс кез келген арудың ажарын аша түседі, жансерді айтқандай. Енді ал сәнгерлердің айтуынша, психологтардың айтуынша, қымбатты көрермен қауым, абыройлы беделді тұлғалардың гардеробында ақ киім жиі кездеседі екен. Сондықтан да ақты пантон түстер институты ешқашан сәннен шықпайтын түс деп тапқан. Қалайсың, абыройлы беделді тұлғалар өзім екен ғой. Гардеробында киімдері 90% осы жерде өзін ойлап кетті ау деймін. Сен абыройлы осы. Сен де сондайсың. Дегенмен ашық түске деген махаббат, оған деген бір ерекше
еңбекті қажет етіп жатады. Күтімді қажет етіп жатады. Себебі өзім жақсы білем, Назерке білетін шығарсың, балаға да кез келген жағдайда ақ алуға тырысамыз, бірақ оны кетіріп әлек болып жатамыз. Ашық түске дақ түскен кезде оны кетіру қиынға соғатынын кез келген әйел мен келіседі деп ойлаймын. Көбінесе киімге дақ жұққан кезде бірден үстіне әтір себе қою керек деп жатады. Бұл қаншалықты нәтижелі екенін бірақ өз басым білмеймін. Тексеріп көрген жоқсың ғой. Сен ше? Жоқ, мен ақ киімге дақ түссе, арнайы қазір жарнама болмасын, айтпай ақ қояйын. Өзім жиі қолданатын жаңағы әдісім бар. Иә. Соны себе қоямын. Иә. Кішкене ысқылай. Жаңа технология бар мынау. Енді бірақ лайфхактарды жақсы көреміз ғой біздер. Иә, жаңа қысқаша тәсілдер. Мысалы, саяхатта жүрсең, демалыста жүрсең, немесе тіпті жұмыста жүрген кезде тез кетіре қоятын әдіс керек. Иә, қолыңда құтқарушы сұйықтығың болмай қалса, иә. Иә, мысалы. Ендеше біздің Сымбат та осы ақ киімдегі дақты кетірудің бірнеше жолдарын арнайы зерттеп көріпті, қымбатты телекөрермендер. Лайфхак біз үшін де, сіздер үшін де арнайы қажет. Білмей отырсаңыздар, бірге тамашалайық, қымбаттарылар. Біліп алайық. Жейдеңізге реңк беруші кремнен жұққан дақты кетіру үшін оны бірінші сутегінің асқын тотығымен, кейін тіс пастасымен сүртіңіз. Содан соң киіміңізді кір жуғыш машинада жуып алғаныңыз дұрыс. Ерін далабы тиген ақ жейдеңізді тазарту үшін спиртті мақтаны қолдануға болады. Бастысы дақ тиген жерді еппен сүртіңіз. Әйтпесе оның көлемін үлкейтіп алуыңыз мүмкін. Кофе, шай секілді сусындардан қалған дақты кетіруге сутегі асқын тотығы және мүсәтір спиртті көмектеседі. Жұғынды бірінші сутегі асқын тотығы арқылы жібітіп алып, одан кейін мүсәтір спиртімен сүртсеңіз жеткілікті. Тырнаққа арналған лактың дағын ағартуға шашқа арналған лак көмектеседі. Фломастер, маркер деген орынды тазарту үшін лақты кетіруге арналған сұйықтықты пайдалансаңыз, жазудың ізі де қалмайды. Ал қалам деген жерге алдымен глицерин жағып, кейін спиртті мақтамен сүрткеніңіз абзал. Кетчуптен жұққан дақты жоғалтуға алдымен су тегі асқын тотығын қолданамыз. Сосын глицеринмен сүртіп алыңыз. Иә, әріптесімізге алғыс айтамын. Расымен де қыз келіншектерге, тіпті бойдақ жігіттерге де бұл тамаша кеңес болды. Менің тағы бір оқығаным бар еді, осы қосымша лайфхак болсын. Ақ түстегі матадан дақты кетірерде тұрмыстық кір сабынды қолданбаған дұрыс екен. Өйткені кір сабын керісінше дақтың киімге сіңе беруіне ықпал етеді екен. Кім білген? Сондай ақ дақ деген жерді ыстық сумен емес, көпшілігіміз ыстық сумен жуамыз оны. Тұнып тұрған энциклопедия ғой. Суық сумен жуу керек екен. Кір жуғыш машинаға салсаңыз, температурасында міндетті түрде төмендеткен жөн. Тамаша, Назерке. Негізі кір жуғыш машина демекші, қыздар. Мына сендер күнделікті кір жуасыңдар ғой, кір жуғыш машинасымен. Әрбір қазақ кір жуғанда жалпы ауыз судың 12% құртады екен. 12%. Ал унитазға 20, ал денесін жуға болса 32% су кетеді екен. Қаншама шығын болып жатыр да? Жұмбаймыз енді. Қазақтар суда негізі ысыраптаудан бірінші орын алатын сияқты. Өкінішті, 5 жылдан кейін ауыз су тапшылығы алғашқы шегіне жететінін білесіздер ме? Елде осы уақытқа бір адамға шаққанда 1.7 шаршы метр судан келетін көрінеді. Енді осы орайда экологтар дабыл қағып келеді, құлақ асар жан болса әрине. Суды үнемдеу мәдениетін қалыптастыру өкінішке орай енді оңай дүние емес, біртіндеп болатын зат. Менде осы тұста бір ұсынысым бар. Мүмкіндік болса, біз көрермендерге ой салып, судың да сұрауы бар екенін айта отырайық. Мәселен, әрбір жерде жүрген кезде осы дүниені әрқайсымыз айтып жүрсек, меніңше барлығы құлақ асатын сияқты менің ойымша. Расымен де енді бұқаралық ақпарат құралдары бас насихат қой, енді оны жастар да, үлкендер де, кішілер де тыңдайды. Расымен де су тіршілік благы. Иә, шыққан кезде мысалы сөндіріп қойыңыз деген сияқты. Мәселен, сен сүйіп жақсы көретін кофе бар ғой? Иә. Соны өсіру үшін 200 литр су кетеді екен. Жайғана өсіру үшін. Кофеден бас тарту керек. Жалпы кофенің өзін адамға су жақсы пайдалы емес. Су ішу керек. Бірақ
Мен тұрмыстағы су туралы айтайын, е? Әңгімемді жалғастырайын. Су тамшылап тұрған кезде, мысалы, кейде дұрыс жабылмай қалады ғой. Краннан тәулігіне 24 литр, айына 720 литр, жылына 8784 литр су ағып кетеді. Күніне 6-8 литр су. Қол жуу, тіс тазалауда 15-20 литр. Душ қабылдаған кезде 15-20 литр су. Ыдыс жуатын машинаны қолданғанда 30-60 литр су. Кір машинаны және 15 литр су әлгінде әжетханада қосқан кезде ағып кететін көрінеді. Осындай жағдай. Негізі тіс тазалағанда кранды ашып қойып 45 литр суды ысырап қалатынымыз ол да, оны да қосып қою керек. Көбінесе біз тісті тазалаған кезде жаппаймыз ғой менің. Мен жаппаймын мәселен. Иә, енді жабатын боласың. Бұл дүниеде біз еуропалықтардан үлгі алуымыз керек сияқты, олар өте үнемшіл. Расымен де көпшілігіміз ескере бермейміз жаңағы тіс тазалап тұрғанда суды сөндіріп қоюды немесе азайтып қоюды. Расымен де. Енді мән беретін болады деп ойлаймын. Су үнемдеу мәдениеті жаңа айтып өткендей Еуропада әлдеқайда ілгері. Ал американдықтар болса қазақтар сияқты екен, ысырапшыл болып шықты. Әлем елдерінің суды үнемдеу технологиясы туралы біздің тілшіміз Санат Ілияс толығырақ баяндайды. Жақында дүниежүзілік статистика комитеті мынадай мәлімдеме жасады. Орта есеппен бір адамның суды тұтыну мөлшері күніне 100 литрден аспауы керек. Егер дәл осы көлем сақталар болса, су мәселесіне нүкте қойылар еді, дейді ондағылар. Бірақ бұл дабылға құлақ түргендердің саны аз боп тұр. Өзгені қайтеміз, өзімізді алсақ. Қазақстан суды тұтыну бойынша Орта Азияда көш бастап тұр. Кейбір деректерге сүйенсек, еліміздегі әрбір тұрғын күніне 200-250 литр су пайдаланады екен. Мұндай көрсеткіш әсіресе қалалық жердегілерге тиесілі. Өмір нәрін қалай үнемдейміз? Осы ретте шетел тәжірибесін сараласақ. Германия. Соңғы жылдары бұл елде суды пайдалану мөлшері күрт төмендеген. Жан басына шаққанда күніне 80 литр су тұтынады. Елдегі құбырлардың барлығында су үнемдегіш аэраторлар орнатылған. Сонымен қатар олар аптасына 2 рет қана душ қабылдайды. Және отбасы мүшелері кезекпен бір ваннаның суын пайдаланады. Қытай. Бұл елде су туралы түсінік мүлдем бөлек. Олар өмір нәрін қып-қызыл ақша деп түсінеді. Тіпті қытайлық ғалымдар мұхит суын қалай пайдаға асыру керектігін де зерттеп жатыр. Оған қоса бұл елде су 6-7 мәрте фильтрленіп пайдаға асады. Ал әрбір америкалық күніне орта есеппен 130 литр су пайдаланады. Бірақ олар ыдыс аяқ пен көлік жуу кезінде ауыз суды көп шығындамайды. Мәселен, бізде бір автокөлікті жуу үшін кемінде 80 литр су кетсе, ақшта айналмалы жуғыш өмір нәрінің небәрі 20 литрмен көлігіңізді айнадай қылады. Бізде, яғни Швейцарияда су мәселесі бойынша жолға қойылған, ішуге, бау-бақша суаруға, көлік жууға, санитариялық мақсатта әрқайсына су бөлек құбырлар арқылы жеткізіледі. Судың бағасы да тұтыну мөлшеріне байланысты. Пайдаланылған су фильтрленіп, қайта өңделеді. Судың да сұрауы бар. Ауыз су үнемделсе пайда, ал ысырап болса жалпы адамзатқа келген шығын. Мәселен, үйіңіздегі краннан 7 секундта 1 литр су ағады. Егер 4 адамға арналған ыдысты қолмен жуатын болсаңыз, күніне 100 литр су кетеді екен. Тіс тазалау кезінде кранды ашық қалдырсаңыз, өмір нәрінің 20 литрі сырап болады. Ал мұндай су мөлшері әлемнің ана бұрышындағы бір әулеттің бір күндік азығы екенін ұмытпаңыз. Я ұмытпайық, ал үй жағдайында суды үнемдеудің бірнеше қарапайым тәсілі бар. Таңертең ұйқысына шалмаған жандар әдетте душқа ұзақ түсетін көрінеді. Мұндайда кофе немесе таза су ішіп ұйқыны ашып алуға болады. Иә, екінші тәсіл аэратор қолдану. Бұл енді су кранына орнатылатын арнайы қондырғы. Тор сүзгі су ағынын азайтып, жан жаққа шашыратпайды. Бір жағынан ыңғайлы. Краннан минутына 15 литр су ақса, аэратормен 6-7 литр ағады екен. Үнемдеу, расымен де. Иә, жеміс жидектер мен көкөністерді краннан су ағызып жууға болмайды. Мұндайда ыдыс қолдану керек деп ойлаймын. Қазір суды ағызуда екі түрлі режимді әжетхана құрылғылары бар. Қарапайымы бір дегенде 9-15 литр су жұмсаса, үнемді унитаз 3-6 литр су жұмсайтын көрінеді. Иә, кір және ыдыс жуатын машиналарды қолданған кезде де мұқият болыңыздар. Кейде 1-2 кесе үшін ыдыс жуатын машинаны қосатында көптеген жағдайлар кездеседі. Ал оның шығыны 15-20 литр су кетеді деген сөз. Енді осы тақырыпта қымбатты телекөрермендер, ойларыңыз болса мархабат, бізге хабарласыңыздар. Біз тікелей эфирдеміз. 75-72-22. Және дәл осы тақырып төңірегінде арнайы сұхбат болады. Сұхбатты
Жарнамадан кейін студия қонақтарымен өздеріңізді таныстырып, су үнемдеуге қатысты, оны тазалау немесе осы тақырыпқа қатысты түрлі танымды ақпараттармен бөлісетін боламыз. Алыс кетпеңіз. Құрметті көрермен, біз тікелей эфирде уәде еткеніміздей бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Әлгінде ғана біз әріптестерімізбен бірге өздеріңізге ауызсу мәселесі, суды үнемдеу секілді түрлі осы тақырыпқа қатысты танымды ақпаратпен бөліскен болатын. Студиямызға қонақтарымыз келіп үлгерді, өздеріңізге таныстыра кетейін. Медет Жәдігерұлы, су ресурстары комитеті, су ресурстарын пайдалануды реттеу басқармасының басшысы, қайырлы таң, қош келдіңіз. Және Азаматхан Әміртай, эколог, Байтақ болашақ Экоальянсының төрағасы дейді. Енді өздеріңіздің осы қысқа тікелей эфирдегі уақыт арқылы көрерменге мүмкіндігінше ой салатын танымды ақпарат күтеміз. Сондықтан студиямызға қош келдіңіздер дегім келеді. Бірінші өзіңізден бастасақ, Медет мырза. Жалпы елордамызда жақында ғана Астана экономикалық форумы өтті. Сол жерде ауызсу мәселесі, су үнемдеу мәселесі негізгілердің бірі болып көтерілді, барлығымыз білеміз. Өзіңіз толықтырып айтып өтсеңіз. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Кеше ғана елорда төрінде өткен Астана экономикалық форумның аясында су Орталық Азия мемлекеттерінің экономикасының қауіпсіздігі атты панельдік сессия өткізілді. Бұл панельдік сессияда Орталық Азия мемлекеттерінің 5 мемлекетінің су энергетика министрліктерінің лауазымды тұлғаларының, халықаралық сарапшыларының және отандық мамандарының басын қосты. Аталған сессия барысында су ресурстарын үнемді пайдалану, су энергетика мәселелерін консорциумын құру мәселесі талқыланды. Қазіргі кезде отандық сарапшылар осы су үнемдеу мәселесі бойынша Орталық Азиямен бірлескен жұмыстар атқаруда. Атап өтетін болсақ, 2018 жылы Ашхабад қаласында өткен елбасы саммиттерінің барысында біздің президентіміз, тұңғыш президентіміз елбасы Нұрсұлтан Назарбаев бірқатар бастамашылықтар көтерген болатын. Қандай бастамалар, иә? Оның ішінде Орталық Азиядағы трансшекаралық өзендердің су ресурстарын басқару, оларды бөлу, есепке алу жүйесін автоматтандыру және мына су энергетикалық консорциумын құру осы бастылар болып табылады. Трансшекаралық су мәселесі өте өзекті жалпы. Біздің мемлекетімізде соңғы бірнеше жылдан бері ауқымды тақырыптар көтеріліп, журналистік зерттеулер көрермен назарына ұсынылып та келатыр. Дегенмен әңгімені өзіміздің кәдімгі күнделікті тұрмыс тіршіліктегі су дағдарысынан сақтану үшін бұрсақ. Мысалы 2025 жылға қарай Орта Азия елдерінде мысалы су дағдарысы кәдімгідей белең алуы мүмкін дейді. Сондықтан қазірден бастап біз не істеуімізге болады? Су үнемдеудің қандай жаңа технологияларын енгізуге болады? Қандай жобалар қорғалып жатыр? Соны түсіндіріп берсеңіз. Бұл бағытта айта кететін болсақ, мына біздің тарапымыздан, су ресурстары комитетінің тарапынан ұзақ мерзімді су пайдалану лимиттері бекітілді. Мысалы қандай ол лимиттер? Мысалға, ауыл шаруашылығына қаншама су пайдалану керек, көлемі, жалпы көлемі, экологияға қанша, тұрмыстық жағдайда қаншама су пайдалану, оның ішінде балық шаруашылығы. Медет мысалы, айтыңызшы, ауыл шаруашылығына қатысты қолданылатын су, мен қателеспесем, тарифтері тым кең, тегін сияқты. Және ол қадағаланбайды. Осы мәселеге қатысты шектеулер, тарифтерді көтеру мәселесі қолғанып жатыр ма? Себебі шектеу қоймасақ, ол жерде қалай болса солай тегін суды қолдана беру мәселесі жалғаса беретін сияқты. Айта кететін болсақ, былтырғы жылдан бастап осы республикалық маңызды ауыл шаруашылығына су беру тарифтері бірыңғай деңгейге келтірілді. Бұрын республикамыздың әр аумағында жекеленген тарифтер болады. Мысалы, оңтүстіктегі судың бағасы басқа, солтүстіктегі судың бағасы басқа. Қазіргі кезде бірыңғай тарифке келтірілді. Бұл су шаруашылығына бөлініп жатқан инвестицияларды тиімді пайдалану мақсатында іске асырылған шара болып табылады. Айта кететін болсақ, ауыл шаруашылығы ол өте үлкен су пайдаланушы болып табылады. Жалпы экономика салаларына берілген су мөлшерінің 80% пайдаланады. Бұл бағытта пайдаланып жатқан шараларды айтатын болсақ, су үнемдеу технологиялары осы күнге дейін 215 мың гектарға енгізілді. Бұл және 2021 жылға дейін 260 мың гектарға жеткізілуі жоспарланып отыр. Яғни жылына шамамен 20 мыңдай гектарға жаңа технологиялар енгізіледі. Ол тамшылатып суғару, жаңбырлатып суғару. Менің ойымша жекелеген ауыл шаруашылығындағы кәсіпкерлер судың қадірін
ол қымбаттаған кезде түсінетін сияқты. Сіз қалай ойлайсыз? Иә, бұл да дұрыс. Ол жоспарда бар ма? Жоспарда бар. Жақсы, түсінікті. Енді мен тағы бір нәрсе сұрағым келіп отыр. Жалпы қазіргі таңда ұмытылып қалған мәселе кезінде осы министрлік тарапынан суды үнемдеу үшін арналған бір жоба болған. Ол кәдімгі ауыз судан қалған, күнделік қолданыстан қалған суды жаңағы фильтр арқылы өңдеп, әжетханадағы унитазға жіберу туралы. Менің ойымша өте бір оңтайлы ұсыныс болды, бірақ қалып қойды жайында. Осы мәселе туралы сіздің комитеттегілер, жалпы әріптестеріңіздің арасында қайтадан көтеріп жоспарда бар ма? Су үнемдеу мәселесі жалпы өзекті ма сіздердің араларыңызда? Әрине, өзекті. Жалпы алғанда мынау өңірлерді дамыту бағдарламасы аясында халықты қала халқын 2020 жылға дейін 97%, ауыл халқының санын 56%-ға дейін ауыз сумен қамтамасыз ету көзделген. Осы жағдайда қалаларды алатын болсақ, мына пайдаланған суды қайталама пайдалану бойынша бірқатар шаралар атқарылды. Өткені су ресурстары өте шектеулі, өздеріңіз білесіздер. Сарқынды суларды қайта пайдаланып, техникалық суға пайдалануға осындай жобалар енгізілуде. Енгізілуде, нақты. Нақты айтатын болсақ, мына қазір мысалы Астанада адам саны күн сайын елордамызда, күн сайын артып келе жатыр. Дәл осы қалада суды үнемдеу мәселесі қолға алынып жатыр ма? Осы технологиялар енгізіле ма? Иә, енгізіледі. Қашан? 20 жылда осы іске асырылады. 2025 жылы дейді жаңағы мамандар, дабыл қағып отыр. Орта Азияда осы біздің су дағдарысы алғашқы шегіне жетеді деген ақпарат. 2020 жылы. 2025-ке мен енді Астана экономикалық форумына қатысты болған ақпаратпен бөлісіп отырмын. 20 жыл болса, Құдай сақтасын, ол келесі жыл. Өзінің жаңағы стандарты бойынша біз сол отметкадан төмендейміз 2020 жылы. Бізде дефицит, ауыз суының дефициті бізде пайда болады. Ендеше қалайша біз ауыз суын ауыл шаруашылығында тегіннен тегін, қалай болса солай ешқандай шектеусіз беріп қойдық. Осыған қатысты сіздің Экоальянс қандай жобалар қолданып жатыр? Мысалы, комитетке қатысты бір ұсыныстарын, петициялар немесе білмеймін, сауал тастау мәселелері бар ма? Енді қазақта айтады ғой, судың да сұрауы бар дейді. Бүгінгі күні расымен де Қазақстанда су былайша айтқан кезде дұрыс пайдаланбайды. Мысалы, мынау Маңғыстау облысында, Ақтауда техникалық суларды жаңағы қол жуу тағы басқаларға пайдаланады, ал ішетін суды мысалы бөлек пайдаланады. Мысалы, ол суды үнемдеудің ең бір тәсілі. Бізде елде ол Маңғыстауда бар болшы. А бірақ не үшін сол тәжірибені біз Қазақстанның барлық өңірлерін енгізбейміз? Мысалы, неге енгізбейміз? Бұл үлкен инфрақұрылым, бұл үлкен инфрақұрылым қаражат қажет етеді. Мысалы, бізде ауыз су деген үлкен бағдарлама бар, ол Ақбұлақ деген программа. Ауыз суды ауылды жерге жеткізу. Қанша қаражат кетеді, осы есептелді ма? Ақбұлақ бағдарламасының бюджеті мысалы осы 960 миллиард теңгедей болады. Естеріңізде болса, осы қаншама жыл жүріп келе жатыр. Бірақ біз ауылға барамыз, ауылда ішетін су жоқ қой, ауыз суы. Мен өзім қанша ауылға барамын, мысалы ауылда су, өйткені бізде әлі жеткіліксіз. Біз ауылды қамтамасыз етіп отырмыз. Су қалады, ақпай қалады, кешкі жерге жеткенде су болмай қалады деген сияқты. 21 ғасырда сондай бұндай жағдайға жету бұл негізі өте қиын жағдай негізі. Иә, келісем. Осы кезде су үнемдеудің ең бір жақсы тәсілі ретінде жерасты суларын қолдану алға тартады мамандар. Біздің мемлекетіміздегі жерасты суларының көлемі, мүмкіндіктері, қанша су алуға болады? Осы бағдарланған ба, жоспарланған ба? Медет мырза айтты ғой, мына біз айтып отырмыз, трансшекаралы 44% мысалы сыртқы елдерден келеді бізге. Қытайдың өзінен 20% келеді. Сондықтан біз бұл мәселені қозғаған кезде, ауыз суын қозғаған кезде біз осы геосаясат, өзіміздің көршілестермен көп мәселені шешуіміз керек. Осыған байланысты міне біз қазір осы 27 мамыр күні халықаралық экологиялық конгресс өткізіп отырмыз. Сонда негізгі біздің тақырыбымыз осы су мәселесі. Судың сонда Ресейден келген ғалымдар осы мәселені біз көтереміз. Енді бұл біздің су қауіпсіздігін қазірден бастап ойламасақ, ертең біздің ұрпағымызға не қалады мысалы да? Сондықтан бұл жерде жасалатын жұмыс өте көп, көп қаражатты қажет ететін бағыттың бірі. Өзіңізбен толықтай келсем, сол үшін де Таңшолпан әрбір қазақ көретін бағдарлама негізі. Таңшолпанда басталған тақырып, сосын күні бойы бір-біріне талқыланып жүреді. Ауылды жерде халыққа барынша үнемдеу керек.
Өйткені енді суды мысалы біздің өзіміз дінімізде де исламда мысалы суды сарап етуге болмайды. Сарап қолуға болмайды. Ол да біздің мәдениетімізде бар. Біздің бабаларымыздың өзі табиғатымызда сондай бар. А бүгінгі күні кранды қосып қойып суды жаңағы шашып тастау әсіресе қалалықтар. Мысалы Алматы қаласы, Астана қаласында су арнасында мысалы 2011 жылы жаңа ғимарат салынып, жаңа технология енгізілді. Таза ауыз суын дұрыс қамтамасыз ету бойынша. Мысалы осындай әрине көп жұмыстар жасалып жатыр. Оның бәрі зая кетпеу керек. Халық барынша үнемдеуге тырысу керек. Біз мәселені соншалықты ауқымды етіп көтеріп отырған жоқпыз. Мен сіздерден кешірім сұраймын. Біз әрине айту керекпіз. Судың да сұрауы бар. Мен сізді тыңдадым. Судың да сұрауы бар дейміз. Біз ата-бабаларымызды айтамыз, тәрбиемізді айтамыз. Дұрыс. Әркім өзінің жауапкершілігіне алу керек. Бірақ 2020-25 жылдарға қарай су үнемдеулігі тиісті деңгейге болмаса, Ресей, Қытай секілді үлкен мемлекеттерге кәдімгі су тарапынан тәуелді болып қалу қаупі бар. Осы мәселе жалпы көтеріліп жүр ме? Осыған қатысты жаңа жобалар осы кезден бастап іске асырыла бастады ма? Негізгі сауал сіздерге қойылатын болса. Әрине. Мысалы айттық қой, жаңа біз мынау Ақбұлақ бағдарламасы. Ақбұлақ бағдарламасын барынша біз соны іске асуын қамтамасыз етуіміз керек. Қалай? Ал бүгінгі күні жаңа эффективностіне көп көңіл бөлуіміз керек. Жаңағы барынша ауыз суын үнемдеудің жүйелерін ұйымдастыру керек. Яғни су үнемдеуге қатысты ақпаратты барынша көбірек көрерменге тарату керек. Техникалық суларды ыдыс жуғанға тағы басқа заттарға пайдаланып, ал ішетін суды бөлек біз пайдалануымыз керек. Ол сіздерге қатысты мәселе. Тек қана бұл кісілерге байланысты, әкімшілікке де байланысты. Өйткені бастамашы көтерушілер комитет су комитеті ол 21% ғана қамтамасыз етеді Қазақстан бойынша. Көбінесе әкімшілік жерде әкімдердің де бұл үлкен мәселесі. Әкімдер бұған көңіл бөлу керек. Енді біз әкімдер қашан көңіл бөледі деп күтіп отыра алмаймыз. Жаңағы жерасты сулары бар. Мысалы сізге айтайын, біз енді мұнайлы елміз ғой. Иә. Мысалы Ақтөбе облысында Көкжиде жерасты суы бар. Мысалы да ол өте таза су. Болашақта 3 облысты Маңғыстау, Атырау, Ақтөбе облысы сумен қамтамасыз ететін су резерві. Сол бүгін 4 мұнай газ компания жұмыс істеп, ана жерасты суын ластап тастады. Ластап жатыр, ол жерге біз талай рет бардық, бізді кіргізген жоқ. Экологтарды кіргізбейді онда. Өйткені мұнай компаниялары қожайын болып отыр онда. Керек болса, әкімшіліктің де адамдарын кіргізбейді онда. Заң бар ғой. Бізде Қытай компаниясы жұмыс атқарады сол жерде. Міне, Көкжиде, Ақтөбеде бәрі біледі, жерасты суын былғап отырмыз. Мысалы, қаншама осындай проблемалар жетіп жатыр бізде. Біз бар суымызды бүгінгі күні ластап отырмыз. Түсінікті. Негізі заң бар ғой. Экологтар егер кіре алмайтын болса, заң жүзінде кәдімгідей арыз тастау керек шығар бәлкім. Әрине, арыз тастап, біз сотқа беруге, сотқа жүгінуге бәріне дайынбыз. Бірақ мұнайшылардың беделі жоғары болып тұр бәрібір де біздің елде. Жақсы, енді ол бөлек мәселе. Біздің бүгінгі көздеріп отырған мәселеміз су үнемдеуге қатысты көрермендерге нақты қандай кеңестер бере аламыз. Ол тақырыпқа әрине оралатын боламыз. Сонымен екі маман, су комитеті нақты қандай жоспарлар, нақты қандай қадамдарға баруға шақырады көрерменді? Әрине, суды ысырап қылудан басқа. Әрине, суды әркім өзінен бастау керек, үнемді пайдалануды. Ол үйде болсын. Фильтрлар орнату, иә? Фильтрлар орнату. Мынау ауыл шаруашылығында болса, суды есепке алу құралдарын орнату керек. Қадағалана ма ол? Ол қадағаланатын болады. Екінші, жамынау өңірлерді дамыту бағдарламасы деп отырмыз, соның аясында ауыз сумен қамтамасыз ету жобаларын әр үйге дейін кіргізіп, ол жерде су есепке алу құралдарымен бірге орнатуға сондай жобалар жасау керек. Айта кететін болсақ, мысалға сіздерден жаңағы су ресурстар комитетіне тиесілі деп отырсақ, бұл сұрақта бізде су ресурстар комитеті жалпы экономика салаларын сумен тұрақты түрде қамтамасыз етумен айналысады. Ал елді мекендерді ауыз сумен жабдықтау мына құрылыс істері және коммуналдық тұрғын үй шаруашылығы комитетінің құзыретінде. Ал қала тұрғындарына не айтасыз? Енді біріншіден жаңа айтып отырмыз ғой, мына су қоймаларын біз жабдықтауымыз керек. Барынша ол сонымен қатар мына бізде табиғи сулар бар ғой. Қар жауады, жаңбыр жауады. Осы суларды мысалы су қоймаларына жинап керек кезде ауыз суы ретінде пайдалануға болады мысалы.
одан кейін жаңа технологияларды пайдаланып жүрміз. Мысалы, артизандық суларды біз болашақта пайдалануымыз керек. Енді Қазақстан және Орта Азия елдерінде солардың ішінде ең қиын біздің елімізге тиесілі. Біз сол дағдарыстан шығу үшін бізге бүгіннен бастап жаңа соңғы технологиялар, инновация технологиялар әкеліп, жерасты суларын, артизандық суларды жерге шығарып, халыққа пайдаланатын жағдай жасауымыз керек. Ол болашақта мына Ақбұлақ бағдарламасына бір-бірімен байланыстыру керек. Өйткені ол бөлек болмау керек. Қосымша ретінде әрине, өзінде кемшіліктер де бар, өзінің жақсы жағы да бар. Соған жұмыс жасау керек болашақта. Жақсы, түсінікті. Рахмет сіздерге. Таңмен таласа мүмкіндігінше танымды ақпарат беруге тырысқандарыңыз үшін. Құрметті көрермен, үнем өзімізден басталады. Біздің қолда бар байлық, ол осы жер анамыз берген еліміздегі барлық игіліктер. Үнемдеуді қазірден бастайық, бүгіннен бастайық, осы сәттен бастайық. Біз жарнамадан кейін өздеріңізге қайта ораламыз. Ұлттарынан тікелей эфирде Таң Шолпан. Қымбатты телекөрермендер, баршаңызға қайырлы таң. Біз тікелей эфирдеміз. Бізбен бірге болған барлық көрермендерге ерекше алғыс білдіреміз. Орта салмақтағы бұрынғы әлем чемпионы Геннадий Головкин өзінің YouTube арнасында жаңа бапкері Джонатан Бэнкспен алғашқы жаттығуларының видеосын жариялады. Спортшы Лас-Вегастағы Сауль Альварес, Дэниел Джейкобс кездесуіне барғаны туралы да айтты. Сондай-ақ, ол үлкен боксты бағынғанын жеткізді. Сонымен қатар, не себепті бапкерін ауыстырғанын, оның алдағы уақытта қандай көмегі болатынын сөз етіп кетті. Бізде ортақ нәрсе көп. Жасымыз да шамалас, боксқа деген көзқарасымыз да ортақ. Үнемі үйренумен келеміз. Нәтижесін болашақ көрсете жатар, деді Геннадий Головкин. Иә, одан бөлек Геннадий мұндай шараларға қатысқан соң өз жігері артып, көбірек жаттыққысы келетінін де жеткізді. Ол өз бапкерімен өткізген жаттығуларын қайта оралуға теңеді. Қазақстандық боксшының сөзінше, қазір командада барлығына жаңа көзқарас қалыптасқан көрінеді. Геннадий Бэнкстің жаттықтыруымен алғаш рет 8 маусым күні Нью-Йоркте канадалық Стив Роллспен жекпе-жекке шығады. Ал қазір тамаша бір ән Ернар Айдар қазақтың жігіттері әнін ұсынады сен үшін.
Қазақтың жігіттері, бабамыздың көзі. Қазақтың жігіттері, данамыздың сөзі. Жатқан байға араған, оқ пенен отқа. Қазақтың ұлдары, Қазақтың өзі. Я, мақсат, ұмтылыс, арман, нағыз ер адамның жалпы қазақ жігіттеріне тән асыл қасиеттер деп ойлаймын. Енді қазақ жігіттерінің рухын көтеріп, намысын қайрайтын тамаша әннен кейін біз әлемдегі қызықты ақпараттар мен тікелей эфирге хабарласқан көрерменнің әңгімесімен жалғастырсақ деп отырмыз. Сонымен амансыз ба? Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қалыңыз қалай? Саламатсыздар ма, қайырлы таң. Семейде күн жылыды ма? Семейде күн енді жылып келе жатқандай. Сіздердің жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Енді жаңа алдында суды үнемдеу тақырыбы туралы өте өзекті мәселе қозғадыңыздар. Соған мен де өз ойымды, пікірімді қоссам ба деп сіздерге хабарласып тұрмын. Жаңа мамандар да келіп өзінің пікірін білдірді ғой. Бізде елімізде сол суды бірнеше қайтара фильтрлеп қолдану туралы сол үрдісті жолға қою керек сияқты. Сол кезде біздің кәдімгідей су ауыз суы кәдімгідей үнемделуші еді. Екіншіден жаңағы айтып отырған тариф мәселесінде көтерген дұрыс, өйткені бұл енді бір күндік жаңағы бір қысқа мерзімдік уақытты немесе қаржыны үнемдеу деп ойлауымызға болады, бірақ ол жаңағы су ресурстарының болашақ еліміздің кәдімгі тіршілік нәрінің үнемделуіне бір ерекше әсерін тигізуші еді. Тақырып сізге жақын сияқты, құрметті көрермен. Мен де осы тақырыпты зерттеп өзім жаңағы семейдегі газетке жанаштыржан екен мақала жазып сөйтіп жүремін. Сондықтан бұл да мен көкейімдегі ойды бір таппастан сияқты. Нағыз жанды жеріңізден түскен екен. Негізі иә, үлкен рахмет. Өзіңізге, айналаңыздағыларды суды үнемдеуге шақырып жүрсеңіз, соның өзі менің ойымша игі бастаманың алғашқы қадамы деп ойлаймын. Рахмет сізге таңмен таласа белсенділік танытқаныңыз үшін. Әлем жаңалықтарын тоқталып өтейік. Америка Құрама Штаттарының президенті Дональд Трамптың 2018 жылы бір ғана ипотека үшін 5 миллион доллар қарыз алған екен. Мұны президенттің қаржы істер жөніндегі үкіметтік этика жөніндегі офисі берген есеп дәлелдеп отыр. Иә, есепте көрсетілгенде Дональд Трамптың бір басында 14 несие бар екен, оның үшеуінің құны 50 миллион доллардан асады. Мәссаған, енді таңғалудан басқа ешқандай эмоция білдіре алмайсың бұл тұста. Бір елдің президенті бұрын соңды несие алды дегенді өз басым естімеппін. Дегенмен қажеттілік болған соң, енді адам болған соң несиесі бар шығар. Иә, бір Трамп қана емес, жалпы шетелдегі бай адамдардың басым көпшілігі әсіресе ипотекалық несиені жиі алады екен. Өйткені инвестициялық ақшалай қаражаттың әлеуетті кірісіне қарағанда ипотекалық несиені проценттік өсімі едәуір төмен қарындас. Келісем. Бұған тағы бір мысал бар. Palm Beach Daily News басылымының мәлімдеуінше, Трамптың балалары Флоридадан құны 18 миллион 500 мың доллар тұратын 9 бөлмелі пәтер сатып алған. Бұл несие Трампқа 4,5% жылдық өсіммен беріліпті. Иә, қажетін аз мөлшердегі пайызбен банктік несиеге алып, өз қаржысын кәсіпке немесе акцияға жұмсау арқылы олжаға кенелу. Енді атақты бизнесмендердің табысты болудағы басты құпиясы да осы болса керек. Негізі епті екі сайт демеймін осындайда. Иә, меніңше қаржы мәселесінде мейлінше есепке мықты болу керек сияқты. Келісем. Ендеше біз қазір әлем жаңалықтарына кезек берейік, әрі қарай жалғастырайық. Австралияның жолы болғыш бір тұрғыны ешкімнен ешқандай қарыз алмай аяқ астынан мол байлыққа кенеліпті. Бай кетті ма? Бірге тамашалайықшы. Байды ма? Шеккен шығар енді. Оңай олжа. Австралиялық отбасы 600 граммдық алтын тауып алды. Жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің мәлімдеуінше, алтынның құны 35 мың доллар тұрады. Қымбат металды ойнап жүрген үйдің кенже қызы тауып алған. Отбасы осы арқылы қаржылай қиындықтардан құтылыпты.
Америкалық аспаз Фернанда Вилягомес құмырсқаның дәр нәсілінен ас дайындайды. Эскамол тағамы ас мәзірін енген алғашқы күннің өзінде мейрамхананың табысы 2 есеге артқан. Жеткізушілер оның келісін 180 ақш долларына бағалап отыр. Асты әзірлеу үшін Фернанда Гуанахуатта, Мексика штаттарына арнайы сапар шегеді. Мамандардың айтуынша, тағам белок пен ағзаға қажетті минералдарға бай. Amazon компаниясы мыңдаған қызметкерді алмастыратын автоматты машиналарды шығарды. 24 функцияны атқаратын құрылғы іске қосылса, осыншама қызметкер жұмыссыз қалуы мүмкін. Жаңа қондырғы 1 секундтың ішінде қорапты қаптап өткізетін орынға жеткізеді. 1 сағаттың ішінде ол 700 қорапқа дейін қаптай алады. Бұл жұмыс қолын 4 есе оңайлатады. Иә, қымбатты телекөрермендер, таңғы тілек бізден болсын. Барлық қазақ баласы бай қуатты болсыншы, әйгерім. Айтқаның келсін. Әсіресе қасиетті айда, менің ойымша кез келген тілек қабыл болады, ең бастысы ниет деп ойлаймын. Біз сіздерге тек қана жақсылық тілейміз, ардақты ағайын. Алыстамаңыздар, тілек те танымды ақпаратты. Бірнеше минуттан кейін осы студияда ары қарай жалғасатын болады. Бізбен бірге болыңыздар. Ал бүгін біздің арнада рекордтық көрсетілімге ие болған түріктің аты шулы Гүлпері телехикаясы басталады. Әлемнің Хорватия, Босния-Герцеговина, Македония, Ирак, Грузия, Өзбекстан секілді мемлекеттері таласа сатып алып жатқан бұл фильмді алғашқылардың бірі болып ұлттық арна көрермені тамашалайды. Түркиядағы негізгі көрсетілім 3 мамыр күні аяқталған. Сериалдың рейтингі телехикаяны ұсынған Түркиядағы Шоу ТВ арнасының жалпы рейтингінен асып түскен екен. Не деген? Көрермен қауымға басты кейіпкерлер, жалпы фильмға түскен актерлар қызық қой. Басты рөлді сомдаған Нұргүл Әшілчай да өзінің әлеуметтік желідегі парақшасы арқылы фильмнің Қазақстанда біздің, яғни ұлттық арна арқылы көрсетілетінін айтып, өз оқырмандарына сүйіншілеп жатыр. Сәлем, Қазақстан! Гүлпері 20 Mayıs Pazartesi'den itibaren Kazakistan Ulusal Kanalı'nda yayınlanmaya başlıyor. Sakın kaçırmayın, izleyin. Öpüyorum. Ендеше бұл сериал туралы алдын ала дайындалған бейнеүзікке кезек берейік. Өте дарынды актриса. Жауап бердім. Түрмеде телефондар істемейтін шығар. Бәрі істен шыққан ғой, білем. Әйтпесе хабарласар едің, ылғи хабарласар едің, жаным сол қалайсың дер едің, сонда сені қалай сағынғанымды айтар едім. Бай мен кедей тартысы қай уақытта да өзектілігін жоғалтқан емес. Кек алуға бекінгенде ештеңеден де тайынбайтындар бар. Тіпті туған анасынан балаларында тартып алады. Ұлттық арна көрерменге ұсынғалы отырған түрік сериалы Гүлпері қос ғашықтың шым-шытырық өмірінен сыр шертеді. Якуб Ташкын өз мүддесі үшін немерелерін бермей қасарысып отыр. Үш баласы бар Гүлперінің жұбайы белгісіз жағдайда мемлекет шекарасында қаза табады. Келеңсіз жайтқа Гүлперіні кінәлаған қайын жұрты оны отбасынан шеттетеді. Осыдан кейін телехикая желісі шиеленісе түседі. Кінәсіз Гүлпері мен оның ата-енесі арасындағы даудың қалай жалғасатынын жуырда ұлттық арнадан көре аласыз. Тапқан табысың менің тырнақ бояуыма да жетпейді, білдің бе? Сен қатын, бізге мүлдем керегің жоқ. Басты рөлдегі Нұргүл Әшілчай заманауи түрік кинематографиясындағы сұранысқа ие актрисаның бірі. Бір ерекшелігі Нұргүл кино саласына басқа актрисалар сияқты модельдік бизнестен ауысқан жоқ. Актерлік факультетті тәмамдап, өнерге талантын шыңдап барып келді. Өмірде де ол ана. Өзінен 17 жас үлкен актер Джим өздерімен құрған отбасы ұзаққа бармады. 2010 жылы ажырасып тынды. Қазір Нұргүл мен продюсер Неджати Ходжабайдың арасында жылы қарым-қатынас орнаған. Ал сериалда Гүлпереге көмекке келетін қадырдың рөлі танымал актер Тимучин Эссенге бұйырған. Тимучин актерлік өнерге келмес бұрын музыканы игерді. Десе де Стамбулдың, Ақш пен Италияның өнер университеттерінің театр бөлімін тәмамдаған. Ал жеке өмірі туралы актер көп сыр ашпайды. Жақында түркиялық баспасөз оның екінші баласы дүниеге келгеннен кейін жары Білге Төремен некесін заңдастырғанын жарыса жазды. Сәлем. Қадыр.
Басты рөлдегі актерлердің гонорарына келсек, Нұргүл Ешілчай сериалдың 2 сағаттық бір бөлімі үшін 150 мың түрік лирасын, яғни 9 миллион 246 мың теңге алады. Ал Тимучин Эссеннің гонорары одан 3 есе аз. Дегенмен Тимучиннің де қаламақсы жоғары деңгейде екенін айта кету керек. Салыстыра айтсақ, тарихи телехикаяда Ертұғырылдың рөлін сомдаған Энген Алтан 4 маусым бойы бір бөлім үшін 45 мың түрік лирасын алған. Сонымен бүгін дүйсенбіден жұмаға дейін сағат 21:40-та әлемді шулатып жатқан Гүлперіні өткізіп алмаңыз, қымбатты телекөрермен. Иә, фильмнен алған әсерлеріңізбен бөлісіп отырсаңыздар да болады. Таңшолпан төменгі сызықша ТВ аккаунты сіздер үшін ашылған. Жалпы түрік киноиндустриясы өте қарыштап дамып келеді. Ол баршамызға белгілі, сапалы. Олардың енді бір жағынан кейде әттеген ай дейсің. Себебі біздің балаларымыз, мысалы енді образ айтып жатырмыз ғой, біздің балаларымыз деп, біздің жастар әсіресе 10-15 жасар, олар түріктің фильмнің дәстүрлерін, кім қалай өзін өзі ұстайды, әке мен қыздың арақатынасы және корей фильмдердегі де дәстүрлердің барлығын қазір сұраса жатқа біледі. Яғни кино арқылы біз өз мәдениетімізді өзгеге де үйрете аламыз. Мүлдем жоққа шығаруға болмайды деп ойлаймын. Қазір отандық телесериалдардың пайыздық көрсеткіші біршама өсіп қалған сияқты. Сондықтан енді барлығы жаман деп айта бергеніміз деп. Мен жаман деген жоқпын ғой. Жалпы бұл насихат құралы деймін. Сондықтан құрметті көрермен, отандық және кез келген өзге телехикаяны тамашалайтын кезде жақсысын алыңыз және жаманнан жиреніп отырыңыз деген кеңес. Иә, маған негізі телехикая көрген ұнайды. Кейбір кезде жұмыстан үйге барып шаршап жатқан кезде көріп, бір солардың бір ешнәрсені ойламай, солардың бір өмірлерін бақылап отырғанның өзі бір демалыс. Отынды өшірме, отынды сөндірме Қазақстан ұлттық телеарнасында болған. Өте әсерлі. Өте керемет телехикаяның бірі, отандық өнім. Жалпы негізі бір мезгіл телехикаяларды көп көріп тұрған пайдалы. Менің ойымша саған да сериалға түскен жақсы жарасатын сияқты. Жақсы, ендеше енді жігіттері сияқты ғой, көрермендер айтыңыздаршы. Көрермендер Таңшолпан бағдарламасы тікелей эфирдегі жұмысын одан әрі жалғастырады. Біздің арнамен Таңшолпан бағдарламасымен бірге болыңыздар. Жалғастырайық танымды ақпаратпен. Евровидение 2019 байқауының нәтижесі жоққа шығуы мүмкін бе? Мүмкін бе? Енді оны алдағы уақытта бұқаралық ақпарат құралдарынан білеміз, жарыса жатыпты, жазыпты жатыр. Ресейлік әнші Сергей Лазаревтің қатысы бар ма, жоқ па? Қазір енді көпшілік осы ақпарат төңірегінде қызу талқылауға кіріскен секілді. Байқау жеңімпазы. Байқау жеңімпазы нидерландық Дункан Лоуренс негізі. Бірақ ұйымдастырушылар міне. Тыңдап алайық бірінші. Иә. Негізі атап өту керек, жеңімпаз 41 елден сайланған қазылар алқасының бірлескен шешімімен және көрермендердің дауыс беру арқылы анықталды. Қазылар белгіленген 12 ұпайды қай елге беретінін бір күн бұрын шешіп қойса, көрермендердің дауысы тікелей эфирде қабылданды ғой, енді ол өзгерту жеретін еді. Иә, соңғы кездері әлемдегі ірі байқаулар төңірегінде саяси даулар өріп жүр. Сонымен қатар онлайн дауыс беру көпшілік көкейінде күмән тудыра бастағаны анық. Биыл 64-ші рет ұйымдастырылып отырған шараға 41 мемлекет қатысты. 2000-ші жылдан бастап 5 мемлекеттің, оның ішінде Франция, Германия, Италия, Испания және Ұлыбритания және сайысты қабылдайтын ел, яғни Израильдің қатысушылары гранд финалға автоматты түрде өтті. Негізі Дунканның орындаған әні бұған дейін 2017-ші жылы YouTube желісіне салынған екен. 2017-ші жылы. Сол үшін осы бағытта болды даудамай негізі. Бірақ деген менде ұйымдастырушылар қазіргі уақытта жеңіс ешқандай шешім өзгермейді, жеңіс берілді, біз шешімімізді өзгертпейміз деген мәлімдеме жасап отыр. Ән емес, талант бағаланды дейді. Ал енді көптің көкейінде жүрген дүние ол тек ән бұрын орындалып қойған, бұл жаңа ән емес дегенде сауалды қойылғаннан кейін. Бір жағынан енді ереже бәріне ортақ. Әрине. Ол жағында түсінуге болады. Дегенмен кез шешім аяқ астынан әп-сәтте өзгеріп кетуі мүмкін. Енді бұны қымбатты телекөрермендер, егер де дәл осы тақырыптағы
Евровидение тақырыбы сіздерге қызық болса, алдағы уақытта Таңшолпан бағдарламасы міндетті түрде әрбір ақпаратты жеткізіп отырады. Сол үшін біздің арнамен Қазақстан ұлттық телеарнасымен бірге болыңыздар дейміз. Негізі иә, бітпейтін тақырып бар. Қазақстан Евровидениеге қатыса ма деген. Қатыса ма? Қашан қатысады деген. Иә, әлемдік ән додасында бірде бір рет негізі қатысып көрмеген ғой. Ол кезінде Жанар Дугалова қатысам деп бір даурықты да болып білмеймін арты не болған. Балалар Евровидениесіне 2018 жылы еліміз атынан алғаш рет Данэлия Тулешова қатысқан. 6-шы орын иеленгенін осы кезде бір естеріңізге салып кетейін, иә. Жалпы қатыспай қойықшы соған негізі. Евровидение ғой. Соны айтамын. Біздің қатысымыз қанша? Дегенмен де бұл қымбатты телекөрермендер, шоу-бизнес әлеміндегі жаңалықтардың бір топтамасы болды. Енді шоу-бизнесті менің ойымша ары қарай бір әсем әнмен жалғастырсақ, орынды болатын сияқты. Иә, қабыл алыңыздар сіздер үшін. Толықсыған аппақ айсың, жүзген арман көгімде. Үзілуге шақ қарайсың, от қорайсың. Сәби дейсің жаңа туған, жан жүрегі таптаза. Бір мен үшін жаратылған, дара тұлған. Ойдан кетпейді дарың, сенсіз жерге сыймады. Сен сыйлаған бір сәтті ғасырға да қимады. Отты болып күй жаным, ыстық демін сүй жаным ай. Жүрегіме сезімнің сарқылмайтын құйнарын ай. Отты болып күй жаным, ыстық демін сүй жаным ай. Шалын қорап жанымды тәтті сезім сыйладың ай. Сыйладың ай. Табылғайсың жанымнан. Тілегімді ал қабылдайшын, жаңылмайсың. Көңілімнен алдың орын, өмірімен өр бердің. Сен деп соғар мәңгі менің жан жүрегім. Ойдан кетпейді дарың, сенсіз жерге сыймадым. Сен сыйлаған бір сәтті ғасырға да қимадым. Толып күй жаным, ыстық демін сүй жаным ай. Жүрегіме сезімнің сарқылмайтын құйнарын ай. Толып күй жаным, ыстық демін сүй жаным ай. Шалын қорап жанымды тәтті сезім сыйладың ай. Сыйладың ай. Сүй жаным ай. Жүрегіме сезімнің сарқылмайтын құйнарын ай. От болып күй жаным, ыстық демін сүй жаным ай. Шалын қорап жанымды тәтті сезім сыйладың ай. Жалғастырамыз ба? Иә, қымбатты телекөрермендер, әсем әннен кейін біз дәл қазір жарнама уақытына кезек береміз. Арнамыздан алысып кетпеңіздер.
Қымбатты телекөрермендер, Қазақстан ұлттық телеарнасы Таң Шолпан бағдарламасы тікелей эфирде. Жұмыс аптасы алғашқы жұмыс күнінің басталғанына 22 минут болды. 22 минутта кім қандай шаруа істеп үлгерді, кім қандай жоспар құрып үлгерді, қымбатты телекөрермендер, ең бастысы барлығы табысты, берекелі болсын. Алматыда 26 мамыр күні сағат 15:00 және 19:00 сырқатқа шалдыққан балалар Данэлия Төлешовамен бірге спектакльде ойнайтындығын айта кету керек. Жақсы жаңалық, музыканың арғы бетінде атты қайырымдылық спектаклі Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрында қойылады. Данэлия қойылымдағы рөлдердің бірі әнші қыз Жаннаны сомдайды. Спектакльден түскен қаражат онкологиялық, гематологиялық және өзге де ауыр сырқаттардың ем қабылдап жатқан балалардың емделуіне жұмсалады. Билеттердің құны 1000 және 4000 теңге аралығында. Өте қол жетімді. Оларды tiketon.kz сайтынан онлайн сатып алуға да мүмкіндік бар. Ал 28 мамырда Қазақстан орталық концерт залында жас талант Ержан Максим де жеке концертін береді. Шараны мәдениет және спорт министрлігі қолдап отыр. Кеште Сәкен Майғазиев, Мөлдір Әуелбекова, Ринат Гайсин және Айқын Төлепберген сынды өнер азаматтары қатысады. 28 маусым күні өтетін кешке Ержанның тәлімгері Меладзимен ән айтып қалуы мүмкін. Кеше ол айта кету керек, естеріңізге сала кетейін, сол Меладзимен бірге әйгілі Сера әнін орындаған болатын. Бұны енді мақтанышпен айта кету керек шығар. Бұл дуэттің видеосы әлеуметтік желіде жарияланды. Ержан Максимнің өнеріне тәнті болып қошемет көрсетіп жатқандардың санында әдеттегідей шек жоқ. Ержан Максим, жарайсың, әрдайым абыройың биік болсын, тек қана еліміздің атын әйгілеп жүре беруіңе біз тілекшіміз. Бүгін дүние есігін ашқан сәбиіне қуанып жатқан ата-ана көп, ал зообақтағылар өз сүйіншісімен бөлісіп жатыр. Қарқаралы ұлттық қорығын мекендейтін бизон төлдепті. Осылайша еліміздегі бизондар саны 5-ке жетті. Естеріңізде болса, елдегі бұл сиыр тұқымдастар 2018 жылы да бұзаулаған болатын. Ол кезде жаңа туған төлге Барселона футбол клубының аты беріліп, ел назарын өзіне аударып еді. Негізінен бұл жануар Солтүстік Америкада мекендейді. Қарқаралы жері орман бизондарының жерсінуіне оң әсер етіп жатқан сыңайлы. Ол біздің жерге таңсық жануар болғанымен еліміздің кейбір қорықтарында тұқымын жайып алаңсыз өмір сүріп жатыр. Ары қарай сюжеттен көріңіздер. Ерекшелігі біздің табиғатымызды мүлдем мекен етпеген кезінде пайда болмаған жабайы аң болып отыр ғой. Сырттан алып келгеннен кейін осы жерге сіңіп, қазіргі таңда өсімі де өсіп жатыр. Міне осы басты ерекшелігі осында. Жануардың екі аналығы мен бір аталығы елімізге Ресейдің Пермь қаласынан 1988 жылы жеткізіліпті. Содан бері бизондар бірнеше рет бұзаулаған, алайда қодастармен бір торда жүргендіктен көбеймеген. Сондықтан оларды қорықта бөлек ұстайды. Қазір бизондар маралдармен бірге қауіпсіз ортада мекендейді. Бізде мынау жыл сайын төл алу өте үлкен проблемада болған болатын. Соңғы рет биыл мысалға төл алып келсе, былтырда төл алып келді. Бірақ былтырға дейін соңғы рет төлдер 2007 жылы болған. Араға 10 жыл салып, ол бизондар төл алып келген болатын. Бизондар әдетте 4-5 жылда бір төлдейді. Ұзындығы 2,5-3 метрге, биіктігі 2 метрге жуықтайды. Денесінің алдыңғы бөлігі толығымен түкті келеді. Салмағы 1 тонна шамасында. Шөптесін өсімдіктерді қорек қылатын олар құбылмалы ауа райына өте шыдамды. Тіпті қыста мүйізімен қар күріп, шөп тауып жей алатын ерекше қасиетке ие. Жануарлар негізінен Солтүстік Америкада өмір сүреді. Сондай-ақ Батыс Еуропада, Азияда бар. 19-шы ғасырда әлемде 30 миллионға жуық бизон болған. Қазіргі таңда олардың саны 500 мыңға дейін азайып кеткен. Қымбатты көрермен қауым, арнамызға жаңадан қосылған болсаңыз, баршаңызға қайырлы таң дейміз, орта толсын. Бірер минуттар бұрын өздеріңізге уәде еткен болатынбыз. Еліміздегі туризмнің дамуына өз үлесін қосып келе жатқан бізде сала бар әрине. Енді жақымды жаңалығымыз бар. Соңғы жылдар жалпы елімізде туризмнің дамуына ерекше назар аударылуда. Елімізге келген шетел азаматтарының қауіпсіздігін қамтамасыз ету негізінде осы туристік полиция құрылды. Бүгін менің студиямда қонақта Ішкі істер министрлігі көші-қон қызметі комитеті сыртқы көші-қон басқармасының аға инспекторы Ерлан Тойымбаев мырза. Сондай-ақ Ішкі істер министрлігі көші-қон қызметі комитеті сыртқы көші-қон басқармасының аға инспекторы Бауыржан Омаров. Қош келдіңіздер.
Енді жаңа ғана мен өзім ақпаратпен бөлісіп өттім, сүйіншілі жаңалықты айтып өттім. Толығырақ өздеріңізден сұрап білейікші. Енді полиция қызметкерлеріне де ерекше талап қойылып отырған болар. Тілдік барьер, қанша дегенмен шетелдік азаматтармен жұмыс істейді. Одан кейін коммуникативтік қабілет керек, адаммен тез тіл табыса білу, психологиялық дайындық дегендей, өздеріңіз толықтырып өтсеңіздер. Енді бұл туристік полиция елімізде жаңа өзіңіз айтқандай туристік саласын дамытудың негізінде 2019-2025 жылдар аралығына мемлекеттік бағдарлама құрылып отыр. Осы бағдарламаның бірден бір маңызды, осы бағдарлама бойынша бірден бір маңызды мәселе шетелдік туристердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету болып табылады. Сондықтан бүгінгі күні осы туристік полиция еліміздің 6 өңірінде құрылып отыр. Бұл 6 өңір есеп бойынша шетелдік туристердің көбірек шоғырланған мекендер болып есептеледі. Сондықтан осы 6 өңірде туристік полиция құрылып отыр. Атап өтейікші, 6 өңір Алматы, Алматы, Астана, Нұр-Сұлтан, кешіріңіз. Нұр-Сұлтан қаласы, Алматы қаласы, Алматы облысы, Ақмола облысы, Түркістан облысы, Шығыс Қазақстан облыстарында құрылып отыр. Бүгінгі күні толықтай жалпы елімізде республика бойынша 65 бірлік берілген. 65 бірліктің толық қамтамасыз етіліп бүгін жабдықталды. Ол 65 қызметкерді бұрыннан осы полиция саласында қызметін атқарып жүрген тәжірибелі қызметкерлердің арасынан іріктеліп алынды. Ішінде әртүрлі тілдерді білетін қызметкерлер бар. Жалпы былай алғанда қазақша, орысша, мысалы өзбекше, қазақша, орысша, түркше, қазақша, орысша, ағылшынша тіл, қазақша, орысша, қытайша сөйлейтін, осындай әртүрлі тілде сөйлейтін қызметкерлер іріктеліп алынып, бүгінгі күн жұмыстарын, өз қызметтерін бастап кетті. Енді сіз атаған өңірлер, яғни еліміздің 6 өңірінде ең бір туристік аймақтарға жақын, яғни көбірек туристеріміз таңдайтын бағыттар бойынша ғой, иә, бұл туристік полиция қазір қызмет етуде. Ал енді өзге өңірлерге жоспар қалай болып жатыр? Енді өзге өңірлерге жоспар бүгінгі күні ертерек па деп ойлаймын қазір. Енді оған ол сұраққа жауап беру. Бірақ жоспарда бар енді, иә? Міндетті түрде ауқымы енді кеңейетін шығар. Ауқымы енді кеңейет деген сенімдеміз. Осы ашылған өңірді дамытып, жолға қойғаннан кейін, жалпы қазақ айтқан ғой, көш жүре түзеледі деп. Дұрыс айтасыз, иә. Сол осы ашылған өңірлерімізді жолға салып, бір жолға түскеннен кейін ары қарай дами түседі деген сенімдеміз. Бауыржан Мырза, өзіңізді әңгімеге тартайықшы. Жалпы полиция қызметкерлеріне нақты қандай талаптар қойылып жатыр, нақты қандай міндет кіреді? Енді қауіпсіздік деп айтамыз әрине, бірақ оның да түсінігі жаңағы түсінік ауқымы кең ғой. Оның үстіне не кіреді? Одан кейін мысалы туристік аймаққа, ол Алматының Шымбұлағы болса, физикалық дайындықтан бөлек, енді өз алдына бөлек бір дүние керек. Мысалы, көл сай, көлдер, ала көл, тағысын тағы, Шығыс Қазақстан облысындағы аймақтар бір бейімделу бар шығар, иә? Арнайы аймаққа байланысты. Енді қазіргі уақытта әрбір полицейге қазіргі уақыттың тағзымы болсын, уақыт талабы болсын, коммуникабельдік болу керек әр полиция ретінде. Ол заң талабын қадағалаудан басқа, әр адаммен, әр салада коммуникабельді ретінде шығу керек. Және де кез келген азаматпен заң тәртібінде шақыру емес, одан басқа да көмек ретінде, енді полиция қазір халыққа көмек ретінде шығып тұр. Сондықтан әр өңірде болсын, туристік полиция болсын, жайда міне полиция қызметкерлері болсын, ең бірінші коммуникабельдік болу керек есептейміз. Мен қосып айта кетсем, туристік полицияға қойылып отырған талап, міндеттері, бірінші мақсаттары шетелден келген
туристерге жол көрсету, кеңес беру, оларға кездескен келеңсіз қандай да бір жағдайлар болғанда сол мәселелерді шешу мақсатында мемлекеттік басқа да органдармен тығыз жұмыс жасау қойылған. Ақпараттық көмек көрсету, сондықтан керек болып тұр тіл бұл жерде. Тіл керек болып тұр. Бұларға мүмкіндік берілген барлық мемлекеттік органдармен жаңағы шетелдік туристтердің мәселелерін шешу үшін қарым-қатынас түсуге. Тамаша, осы тұста мысалы құжаттарын жоғалтып алып жатады кейде. Шекарада бір мәселелер болып жатады. Сол сияқты барлық мемлекеттік органдармен олар тығыз қарым-қатынаста өз көмектерін көрсетеді. Енді осы тұста айтқым келеді, қазіргі уақытта 117 елдің азаматтары үшін визалар электронды түрде жасалады. Яғни, мысалы, шекарадан өтер кезде де ол өте ыңғайлы. Жалпы қалай ойлайсыздар, бұл дүние туристерді Қазақстанға елімізге тарту үшін қаншалықты өзінің оң әсерін тигізеді? Өте пайымды деп санаймын. Неге десеңіз, былтырдан бері осы жылдың бірінші қатарынан бастап 117 мемлекет визасыз және де электронды виза алуға мүмкіншіліктері бар. Олар Қазақстан мемлекетіне кірген кезде Астана, Нұр-Сұлтан қаласы және Алматы қаласының аэропорттарында электронды визаны ресімдеуге мүмкіншіліктері бар. Ал одан басқа 61 мемлекетпен визасыз режим орнатылған. Ол Қазақстанға туристік саланы дамытуға өте палын жасайды деп. Жаңағы электрондық визаны жасағаннан кейін, Бауыржан мырза, шекарадан өткен кезде туристер сол электронды нұсқаны көрсетеді, да, ешқандай қосымша, яғни терезелерге қосымша қағаздарды рәсімдемейді, яғни уақытты үнемдейді, иә? Үнемдейді. Кедергі болмайды. Неге десеңіз, шақырту кезінде Қазақстан жағынан шақыратын тұлғалар оның бәрін электрондық түрде енгізіліп базаларға. Сол Қазақстанға кірген кезде ол тек базада көрініп тұрады. Шекара қызметкерлері болсын, біздің көші-қон қызметкерлеріне болсын, ол деректер бәрі көрініп тұрады, тек қана электрондық визаны алып шығады да кіре береді. Осы тұста жаңағы электрондық деректер базасы туралы да өзіңізден сұрағым келеді. Мысалы, жаңағы ол қалай жұмыс жасайды? Е-виза деп жатырмыз, е-қонақ үй дейміз. Мысалы, қарапайым халық үшін түсініксіз ғой, бұл өзіңіз тарқатып айтып беріңізші. Енді е-виза дегеніміз бұл жаңағы айтып тұрғанымыз электрондық виза. Бұл 117 мемлекетке туристік саламен кірген кезде рәсімделетін электрондық түрде. Ол ешқандай әлгі Қазақстан Республикасының шетелдегі мекемелеріне барып, әлгі өшірте тұрып, ондай ешқандай. Иә, әсіресе туристерді енді елге келуден қашқақтататын, алыстататын осы бір керексіз құжаттардың ұзақ рәсімделуі ғой. Ал екіншіден е қонақ үйін қалай түсінуге болады? Е қонақ үйін мінекей мысалы Қазақстанға келген, Қазақстан болмасын, барлық елдерге келген кезде шетелдіктерді қадағалау, бақылау рәсімі бар. Сондықтан мына е гостиницаны енгізген жағдайда бұл төл гостиницалардың жүйелері бірінға бір жүйеге қосылып, біздің ішкі істер министрлігінің жүйесіне қосылады және де ұлттық қауіпсіздік комитетінің жүйесіне қосылатын болады. Сондықтан біз олардың келген кезде қай жерге орналасқанын, қай жерге тұрғанын электронды түрде көретін боламыз. Және де ол барып тексеру, келіп тіркелу деген. Тіпті мысалы елімізде сол шетелдік азаматты іздейтін болса, электрондық базадан оның қай қонақ үйге тоқтағанын бірден шығады. Иә. Қонақ үй болсын, әлгі хостелдер дейді ғой. Иә. Сол барлық системалар қосылады. Бәрі базада тұр. Бәрі базада. Енді тек сол базаға енген қонақ үйлерге баруға кеңес береміз ғой туристерге. Тізімде бар. Көп-көп рахмет, қымбатты көрермен қауым. Алдағы уақытта да енді нағыз туристердің елімізге келетін маусымы алда, жаз маусымында көптеп елімізге келеді. Бұл тақырып төңірегінде тағы да сұхбат болады, бейнеүзіктер әзірленеді. Енді сіздерге көп-көп алғыс айтамын, еңбектеріңіз жемісті болсын. Қымбатты көрермен қауым, Таңшолпан нағды ары қарай жалғасады. Алыстамаңыздар. Басқадан ашпаған он екі дүнгін ару көрдім бір орамалды.
бағынған сабырдан қамалы тұрды жанары нұрлы. Бағалайтын болсаң бағым дейтін сұлу, тәңір сынағына сабыр дейтін сұлу, жандарым деп сүйіп қадірлейтін сұлу. Айда келбетіңді саған берген Алла, жүрек тербетуді саған берген Алла, ал өзіңдей жанды маған берген Алла. Машалла, машалла, сұлу жастарда ғажапсың рас Алла. Машалла, машалла, деп шүкір жасауға бақ бердің қашанда. Маған да бақыт, маған да бақыт. Сауабын мол қылсын, көл қылсын, саған да уақыт, саған да уақыт. Бағалайтын болсаң бағым дейтін сұлу, тәңір сынағына сабыр дейтін сұлу, жандарым деп сүйіп қадірлейтін сұлу. Айдай келбетіңді саған берген Алла, жүрек тербетуді саған берген Алла, ал өзіңдей жанды маған берген Алла. Алла, машалла, машалла, сұлулық жастарда ғажапсың рас Алла. Машалла, машалла, деп шүкір жасауға бақ бердің қашанда. Бәрекелді, Жігер Ауыпбаев, құрметті көрермен қауым, сіздер үшін ән салды. Жігер, ассаламу алейкум. Орханда, қош келдіңіз. Әніңіз үшін көп рахмет. Жайғасыңыз, сұхбатпен әңгімемізді, бағдарламамызды жалғастырайық. Құрметті көрермен қауым, Жігердің әні сіздердің көңілдеріңізді бір көтеріп, бір сергітті деген ойдамыз. Осындай әніңіз үшін көп рахмет. Жігер, жалпы осы қасиетті Рамазан айының қарсаңында осы әнді бейнебаянмен бірге тыңдармандарыңызға ұсындыңыз. Жақсы пікірлер де біраз айтылды, сонымен қатар сын да өте көп. Машалла деген әнге билегені несі, шашын бояп алыпты, жігер не болып барасың деген сияқты сөздер де айтылды. Осыған қатысты енді сіздің жауабыңызды естісек, тікелей эфирде Таңшолпанда. Біріншіден барша қазақ еліне, Таңшолпанның көрермендеріне ассалауму алейкум дейміз, қайырлы таң дейміз. Бүгін күндеріңіз сәттілікке, берекеге толы болсын, қасиетті Рамазан айы мұбарак болсын. Енді бұл ән шыққан кезде негізінде енді әлі күнге дейін қазір екі түрлі пікірталаспен келе жатыр. Себебі енді машалла деген термин, жалпы бұл сөз біздің осы шоу-бизнеске енді кіріп жатқан, еніп жатқан болғандықтан ол екі түрлі пікірталасқа ие болып отыр қазір енді. Бұл енді жаңа түрік елдерінде, басқа араб, енді басқа жаңағы
мемлекеттерде, ислам мемлекеттерінде, ислам жақсы дамыған мемлекеттерде. Ол жақтарда енді бұндай әндер өте көп. Оны көп білет. Мысалға айтатын болсақ, енді жаңағы мысалы Мұрат Боз деген әнші бар Түркияның, Мұстафа Джиджили деген сияқты әншілер, солардың әндер репертуарларында бұндай әндер бар. Менікінен одан ары қарай өтіп кеткен стильдер. Бұдан да қаттырақ көңіл көтеріп, бұдан да қаттырақ билей ме ол жақта сонда? Сондайлар бар, иә. Бірақ мен өзіме қатты ұнайды, ұнағандықтан осылай шығардым. Мен бұл сөздің мағынасы негізінде жаңа бір тілгөзден жаңағыдай нетіп, енді былайша айтқанда бір әдемілікті, бір сұлулықты көрген кезде, о, неткен сен әдемісің, сен неткен кереметсің дегеннен көрі, бұл кереметке саған жеткізген Алла деген деп жаңағыдай осылай айтатын болса, ол дұрыстау болатын негізінде. Жақсы, енді бейнеклипке келетін болсақ, шашыңызды бояңыз, жақсылап тұрып би қойдыңыз осы бейнебаянға. Бұнда шаш бояудағы мақсат не болды? Бұл жерде былай болды енді, сөздің ашығы. Бұл бейнебаян енді біраз уақыт түсірілді, өте көп. Басында бір жаңағыдай бір дайын дұрыстау вариантын алып барып едік, оны жаңағы каналға қабылдамады. Себебі енді ән машалла болғандықтан тақырыбы. Одан кейін жаңағы орамалдағы аруларымызда мысалға сол бейнебаянда бейнеленгендіктен, көрсетілгендіктен оны алмады. Одан кейін біз алдық та оған режиссерлермен ақылдасып отырып, сәркішкені сондай дүниелер қосып бердік. Заманауи дүниелер. Себебі жаңа отвлекающий маневр дейді ғой, сәркішкені адамның көңілін басқа жаққа аударып отырып, оның артындағы бір дұрыс дүниені шығару мақсатында берілді. Енді сөздің ашығы керек, қазір біздің мына көп жаңағы клиптерде мысалы ол мен сәукелені киіп, жалаңаштанып алып жүргендердің жанына қарағанда бұның айтары бар, берері бар деп мен өзім айта аламын. Мен осы тұрғыдан сәл кішкене енді бұл бейнебаян түсірілген кезде де әңгіменің бәрі маған келсін дедім. Маған айтыла берсін, бірақ артындағы жаңағы менің мақсатым сол аруларымызды шығарғым келді. Кейбір оқырмандарыңыз, тыңдармандарыңыз жігер осы бейнебаян арқылы хайп жасағысы келді деген пікірде. Ондай ой болды ма, мақсат болды ма? Жоқ, бұл хайп. Сол хайп деген термин өте жақсы болды ше, бәрі жаттап алып та бір нәрсе болса болды хайп. Енді былай ғой, енді бір дүниені жасалған кезде оны халыққа бір көрсетудің және де жан жақты бір түрнелер маркетингі болады ғой енді мысалға. Сондай тұрғыдан алып өзіміз ойластырып отырып жасалған дүние бұл. Енді мейлі ол айтқан адам айта берсін, ол біткен іске сыншы көп дейді ғой, енді сыналып та жатыр. Енді дұрыс пікірлер де бар, дұрыс емес сындар да бар, дұрыс сындарын қабылдап та жатырмын. Дұрыс емес сындарға енді кейде енді жаңағы жалғыз адам болғандықтан, қаншама адам мен жазып жатқандықтан олардың енді арасында өзің жалғыз қалып қаласың, мына жерде не істерің білмей, сүнген екі ортада енді үндемей отырып жарайды, сабыр деп отырғаннан басқа енді амал жоқ. Бірақ Аллаға шүкір, қазір енді жақсы пікірлер өте басым негізі. Жаман пікірге қарағанда жақсы пікір өте басым болады. Жігер, біз өзіңізге сәттілік тілейміз, шығармашылық табыс тілейміз. Керемет әндеріңізбен тыңдармандарыңызды қуанта беріңіз. Өкінішке қарай тікелей эфирде бізде уақыт шектеулі. Сұхбатқа берілген уақыт өз мәресіне жетіп қалған екен. Өте керемет. Көп рахмет өзіңізге уақытыңыз бөліп келгеніңіз үшін. Құрметті көрермен қауым, Таңшолпан бағдарламасында қонақта болған әнші ұлдарыңыз Жігер Ауыпбаев. Қазір ұлттық арнаның эфирінде жарнама уақыты, одан кейін елордалық әріптестерім сөз алады. Таңшолпан бағдарламасы елорда төрінен жалғасады. Қымбатты телекөрермендер, бізбен бірге болыңыздар. Әлем жаңалықтарына шолу жасап өтейік. АҚШ президенті Дональд Трамптың 2018 жылы бір ғана ипотека үшін 5 миллион доллар қарыз алған. Мұны президенттің қаржы істері жөніндегі үкіметтік этика жөніндегі офисі берген есеп дәлелдеп отыр. Иә, есепте көрсетілгендей, Дональд Трамптың бір басында 14 несие бар екен, оның үшеуінің құны 50 миллион доллардан асады. Жалпы енді бір ғана Трамп емес, жалпы шетелдегі бай адамдардың басым көпшілігі әсіресе ипотекалық несиені жиі алады. Өйткені инвестициялық ақшалай қаражаттың маңыздылығы жоғары екенін өздеріңіз жақсы білесіздер. Негізі енді әрине несиені алды деген президентті естімегенбіз бұған дейін. Бұл бір жаңалық болып отыр. Бірақ енді ірі бизнесмендер, ал Дональд Трамп бизнесмен ғой, көбіне өз жеке қаражатын жұмсамайды, қосымша жаңағы кейбір дүниелерді алу үшін несие алып жатады. Мүмкін жақсы қадам шығар. Үлкен көлемдегі несие ғой бұл енді, расымен де. Иә, біз әлем жаңалықтарымен эфирді әрі қарай жалғастырамыз.
Оңай олжа. Австралиялық отбасы 600 граммдық алтын тауып алды. Жергілікті бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің мәлімдеуінше, алтынның құны 35 мың доллар тұрады. Қымбат металды ойнап жүрген үйдің кенже қызы тауып алған. Отбасы осы арқылы қаржылай қиындықтардан құтылыпты. Америкалық аспаз Фернанда Вилягомес құмырсқаның дәр нәсілінен ас дайындайды. Эскамол тағамы ас мәзірін енген алғашқы күннің өзінде мейрамхананың табысы 2 есеге артқан. Жеткізушілер оның келісін 180 ақш долларына бағалап отыр. Асты әзірлеу үшін Фернанда Гуанахуатта, Мексика штаттарына арнайы сапар шегеді. Мамандардың айтуынша тағам белок пен ағзаға қажетті минералдарға бай. Amazon компаниясы мыңдаған қызметкерді алмастыратын автоматты машиналарды шығарды. 24 функцияны атқаратын құрылғы іске қосылса, осыншама қызметкер жұмыссыз қалуы мүмкін. Жаңа қондырғы 1 секундтың ішінде қорапты қаптап өткізетін орынға жеткізеді. 1 сағаттың ішінде ол 700 қорапқа дейін қаптай алады. Бұл жұмыс қолын 4 есе оңайлатады. Көпшілік асыға күткен Томирис фильмінің постерлері жарыққа шықты. Басты рөлді сомдаған 10 кейіпкерді Ақан Сатаев Инстаграмдағы жеке парақшасында жариялады. Көпшілік бұған дейін Томиристің рөлін Альмира Тұрсынның сомдайтынан хабардар. Постер бетінен енді Мұрат Бейсебин, Әділ Ахметов, Азамат Садывалды, Берік Айтжанов, Асылхан Төлеповті және Аянды көруге болатын. Я мінекі өздеріңізге постерларды көрсетіп отырмыз. Негізі фильмге қатысты режиссер Ақан Сатаев әлеуметтік желідегі парақшасында жазба қалдырды. Томирис фильмінде біздің дәуірге дейінгі 6-шы ғасырда өмір сүрген Сақ тайпасының көсемі Тұмар патшайымның ұлы даланы жаулап алмақ болған Персия ханы 2-ші Кирді ойсырата жеңгені көрсетіледі. Жаңа туындының тұсаукесерін осы айда өтеді деп жоспарланып отыр. Қымбатты телекөрермендер, Таңшолпан бағдарламасы осы жерден бүгінгі тізгінді тартады. Дүйсенбі жақсы жаңалыққа, апта басы табысқа толы болсын. Біз сіздерге тек қана амандық тілейміз. Я жұмысымызбен, бірақ жақындарымызды ойлап тұруды, оларға уақыт бөлуді ұмыт кетпейік. Біз сіздерді жақсы көреміз, аман болыңыздар, ертең жүздескенше. Бізде ән бейнебаян жалғастырады. Mm-hmm.